Қайырлы күн, құрметті Нәзік әлем подкастының тыңдармандары. Бүгін бізде қонақта Адамзаттың асыл тәжі кітабының авторы Дамира Өмірзаққызы. Алтын уақытымызды арнап келгеніңізге көп-көп рахмет. Алдымен оқырмандарға өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Армысыз тыңдаушы, мен Дамира Өмірзаққызы. Негізі көпшілік сол Адамзаттың асыл тәжі арқылы таниды. Жалпы өзімнің мамандығым шығыстанушы түрколог. Күшті. Осы кітап бестселлер кітап. Әрине, бұл кітап бестселлер болмағанда қандай кітап мысалға ең көп сатылымда болуы мүмкін? Бізде осы кітап 22-ші басылымы шыққан екен. Осымен қазір бізде 22-ші басылым сатылып жатыр. Жалпы кітапта екі дүние сардары пайғамбарымыз туралы саламу сәлем, оның балалық шағы, жастық шағы, пайғамбарлық міндет жүктелген кезге дейін және одан кейінгі барлық мәселелер, тарихи сәттер барлығы жіті талқыланады. Және осы алдымен оқырмандарымызды келіп жеткен қадір қасиетті 3 ай мен құттықтай отырып, осы 3 ай туралы сөз қозғасақ, және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам осы айларды қалай өткізді? Бұл айлардың мақсаты қандай? Жарайды, рахмет бұдан. Бисмилла деп бастайық. Алдымен мына мәселеге назар аударғым келеді. Қазақ танымында жалпы уақыт туралы өте әдемі бір тіркес бар. Құдайдың құтты күні деген. Бұны біз қандай мағынада қолданамыз? Әрбір күн, кез келген күн. Иә, олай болатын болса, бұл нені білдіреді? Мәніне үлетін болсақ, Құдайдың құтты күні деген кез келген күн, яғни атам қазақ әрбір күнді, уақыттың әрбір сәтін құтты деп санаған. Бұл меніңше дала философиясындағы тайм менеджмент. Ол нені білдіреді, білесіз бе? Ол Құдайдың құтты күні деген кезде әрбір күніңнің қадірін біл, әрбір сәттің қадірін біл, өйткені өмір бұл дүниеде өлшеулі. Сондықтан уақытыңды дұрыс пайдалан деген мағынаны. Мен осылай түсінемін. Дегенмен, кейбір уақыт аралығы, кейбір айлар, кейбір уақыт үзігі пайғамбарымыз тарапынан, әуел баста Алла Тағала тарапынан қасиетті деп белгіленген. Бұл Құран аяттарында бар, бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам арқылы жеткен хадистерде бар. Ол жаңағы өзіңіз айтқан, мәселен, Режеп, Шабан, Рамазан айлары мәселен. Бұл уақыттың немесе кез келген бір мекеннің қасиетті деп саналуы оны бекітуші, жаратушы болған үшін және пайғамбар болған үшін. Ешқандай адамдар қатардағы мына уақыт қасиетті деп белгілей алмайды. Осыған сәйкес сол бақыт ғасырында Әзіреті Омардың мынандай бір оқиғасы бар. Қағыбаға қарап тұрып айтатын. Ей, Қағыба дейді де, Хаджарул Асват қаратас бар ғой, қасиетті қаратас санатын. Ей, қаратас дейді, сол қаратас сүйіп тұрып, сен жансызсың дейді де, негізі. Егер пайғамбарымыздың, Расулалланың сені сүйгенін көрмесем, мен сені қасиетті деп санамас едім. Яғни ол тастың қасиеттілігі, қасиеттілігін пайғамбарымыз өзінің амалымен бекітіп кеткен. Дәл сол сияқты Ережеп, Шағбан, Рамазан айлары турасында өзіміз көп естіп жүрген, жылда осы уақыттарда естейтін бірнешелеген хадистер бар. Мәшһүр хадистер, иә, мысалы. Мысалы айтады пайғамбарымыз, 5 түн бар дейді да, сол түнде жасалған дұға тілектер, баталар міндетті түрде қабыл болады дейді. Ол қандай түн? Ережеп айының алғашқы жұмасының түні, өткенде өтіп кетті, Рағайық түні. Одан кейін Ережеп айының соңында келетін Миғраж, Шағбан айының ортасында тура 15-нің түні Байрат түні, одан кейін ораза айтыменен құрбан айтының түндері дейді. Осы түндерде жасаған берілген баталар, жасаған дұғалар, айтылған тілектер қабыл болады дейді. Егер пайғамбарымыз өз аузымен осыны айтып тұрса, бұл міндетті түрде солай деген сөз. Ережеп, Шағбан, Рамазанның қасиеттілігін біз пайғамбарымыздан естіген хадис арқылы осылай мойындаймыз. Енді
Рамазаннан кері жақтан бастайтын болсақ, Рамазанның ұлықтығы, Рамазанның 11 айдың султаны екендігі туралы көп нәрсе айтуға болады жалпы. Оны мамандар айта жатар, Рамазан келгенде тіпті көп айтылады, жылда-жылда естіп те жүрміз. Режеп пен Шабанды Рамазан 11 айдың султаны дейтін болсақ, Рамазан Құран айы дейтін болсақ, Режеп пен Шабан айы осы Рамазан айына апаратын, яғни султанға апаратын, төрге шығаратын адамды дайындық. Менің түсінігімде. Олай болатын болса, сол төрге шығу үшін, Рамазан айында султанға лайық болу үшін, Алланың Құранына лайық болу үшін, себебі Құран айы осы Режеп пен Шабандағы жаңағы пайғамбарымыз айтып өткен қасиетті түндерді, онан бөлекте басқа күндерді жаңағы атам қазақ айтпақшы құтты күн ретінде біліп, соны дұрыс пайдаға асыра алуымыз керек. Қазақта тағы мынандай жақсы сөз бар. Кез келген бір қуанышпенен кезгелген бір қуаныш болған жағдайда қуанышты жайт көрген кезде не деп айтамыз біз? Бір жаңалық көргенде жеткен де бар, жетпеген де бар дейді. Бұл сөздің астары маған бір мұңмен аралас қуаныш сияқты болып естіледі. Себебі көп жағдайда жеткен де бар, жетпеген де бар сөзінің мәнінде мынандай жат. Бүгінге келмеген адам үшін мұңаю, жете алмады деп. Мен осы күнге жетіп тұрмын деген бір шүкір мағынасы бар сияқты. Сондықтан Алла Тағала Ережепке биылғы бізді жеткізген болса, Алла қалап Шағбанға, Рамазанға жетуді нәсіп етсін. Олай болатын болса, осы беріліп тұрған уақыттың үзігін, қасиетті уақыттың үзігін барынша толық өткізуге ұмтылуымыз керек. Яғни бізге беріліп тұрған дәл бүгінгі күн, мысалы, Ережеп айын, ол бізге беріліп тұрған Алланың ризығы. Біреулерге бұл ризық нәсіп болған жоқ. Ал пайғамбарымыз айтады, кез келген ризық, немесе кез келген нығметке деген шүкір өзінің тегінен болу керек. Ол не деген сөз? Қазақша басқа былай, мысалға, Ережеп айына жеттің ба, сол айдың ішінде не істеуге болады, соны істесең, сен сол айға, яғни сол ризыққа шүкір еткен болып есептейсің. Біз шүкірді бір амалмен көрсету керек біз дейсіз ғой. Иә, дәл солай. Дәл солай. Шүкір амалмен жасау керек негізі. Ауызбен де айтамыз ғой, бірақ айтуға оңай. Түсіндіңіз бе? Иә. Амалмен жасалмаған шүкір жалпы шүкір емес қой негізінде. Негізінде тегінде. Енді қараңыз, осы Ережеп айының өзінде екі түн жасырылған. Және ол түндерде жасалатын амалдар бар. Мен енді қазір мына жерде Құранды көп оқу керек, көп пайғамбарымыз саласына салауат айту керек, пайғамбарлардың айтқан зікірлері бар, дұғалар бар деген секілді негізгі осы саланың мамандары айтатын жайттарды қайталап жатқым келмейді. Біз не істеуіміз керек? Біз менің түсінігімде, немесе менің өзімнің тырысып жүрген амалдарымда Ережеп айын барынша жан жүрегіммен сезінуге тырысу. Оны қалай сезу керек? Қалай сезу керек? Шәкәрім матаның айтатын мынандай әдемі сөзі бар. Терең ойға телінуі дейді. Маған өте қатты ұнайды. Яғни терең ойлану деген сөз. Біздің қазіргі жалпы кезеңдегі ең үлкен кемшіліктеріміз деп айтсақ болатын шығар. Немесе ұмытып қалып, жүзеге асыра алмай жүрген амалдарымыздың бірі ойлану. Өте үстірт ойланамыз. Бұған әртүрлі жайттар себеп болуы мүмкін. Көп факторлар бар. Әлеуметтік желі, әлеуметтік тұрмыстық жағдайымыздың күйбең тіршілігі, балашағаның қамы, сабағым, институт, университет деген сияқты айта беруге болады бұл себептерді. Бірақ бұның бәрі сылтау. Адам баласы әуел баста жаратылған кезде ойлау деген механизм өзге жаратылыс иелерінен, яғни жан жануарлардан, айуандардан артықшылығы ретінде берілген. Ал жалпы адам баласы сол ойлау процесін
өмірі бойынша шыңдап өту керек. Терең ойға телінген кезде, яғни ойды тереңдеткен кезде ғана біз жаратылыстың сырларын ұға бастаймыз. Мен жалпы бұл дүниеге не үшін келдім? Не үшін бармын? Не істеп жүрмін деген сұраққа жауап іздейміз. Ол үшін менің сенімімде ең әуел баста, мынадан бастаған жөн деп ойлаймын. Исламның бұл келіп тұрған уақыт үзігі, қасиетті уақыт үзігі, исламның бес парызын шегендеу үшін, иманның шарттарында тереңдеу үшін беріліп тұрған мүмкіндік. Ешбір адам баласы айта алмайды, мен иман еттім, күшті биікке шықтым, иманның болды бітті деген нәрсе жоқ ол. Ол үнемі өзіңді жетілдіру арқылы басың қара жерге кіргенше жалғаса беретін үдеріс, процесс. Сондықтан осы мәселені, осы парызды түгендеуге, осы парызды бекітуге беріліп отырған осы уақыт деп ойлаймын. Ол қалай дейсіз? Мысалға, мұсылман екенімізді, иман келтірген жан екенімізді біз немен дәлелдейміз ең баста? Иман етумен Аллаға бірінші. Калима, ля илаха илляллах Мұхаммад расулуллах. Енді осы сөздің, осы сөйлемнің мәніне үңілген кезде ең бірінші лә деп тұр да, жоқ деген мағынаны білдіреді. Не жоқ? Тілмен бос қайталау емес. Көп әрине калима айта беру пайдалы, бірақ одан да пайдалысы бір рет айтқанның өзінде соны тереңірек ойлануға ұмтылу. Жоқ дейміз да, мысалы, не жоқ? Одан басқа құдірет жоқ. Яғни әуелі иманды берік орнату үшін фундамент қой. Нәпсі, ақша, тағы не бар? Кемшіліктеріміз бар ғой бойымыздағы. Билік құмарлық, менмендік, қарсы жұмысқа құмарлық, дүние құмарлық, уақытты дұрыс пайдалана алмау, жақындармен қарым-қатынастағы дұрыс емес тұмпақ жерлерім деген сияқты нәрсе бар ғой бәріміздің бойымызда. Міне, осының барлығын өсекті, өтірікті, мақтаншақтықты, шайтанымды, барлық құмарымды бұғаттаймын деген сөз негізінде. Ля, болды. Сенен басқа ешкім жоқ мен. Мынаның барлығын тастадым бір жаққа. Күшті. Яғни. Осы мағынада өзімізбен жұмыс істеуіміз керек деп ойлаймын. Бұл адамның Алланың құзырында өзінің әлсіз жаратылыс екенін мойындау, дәрменсіз. Мен ешкім емеспін. Егер сен мені жаратпағанда, сен маған күш-қуат бермесең, сен маған білім бермесең, сен маған байлық бермесең, сен маған баспана бермесең, сен маған мамандық кәсіп нәсіп етпесең, бала шаға отбасы деген секілді ойлауды, ұжданды сен бермесең, мен ешкім емеспін дегенді тереңірек соған кіру керек деп ойлаймын. Яғни бұл айлар менің түсінігімде және жалпы пайғамбар ғұмырын қараған кезде бұрынғыдан да гөрі ойға тереңдеу үшін беріліп тұрған мүмкіндік. Осы мүмкіндікті пайдалану керек. Жалпы олжа алып қалатын айлар уақыт деп қарау керек қой. Қаншалықты тырмысса осы жолда соншалықты жемісін аламыз. Бұл теорияменен басты қатыра бергім келмейді негізі. Мынандай ғой, иманда тереңдеу деген әркім дара жаратылыста, сол әрбір дара жаратылыстың Аллаға деген сенімі, иманның артуы үшін әсер ететін инструменттер әртүрлі болады. Мәселен, біреу жай ғана қазір мысалы далада қар жауып тұр. Әдемі шапалақтап. Мысалы, біреу табиғатта болып жатқан осы құбылысқа қарай отырып, жаратушы Раббымның құдіретіне, шексіздігіне деген иманын тереңдетуі мүмкін. Енді біреу осындай сұхбат тыңдауы мүмкін. Содан ләззат алу мүмкін. Ішіндегі рухтың, жүректің баспалдағынан жоғары шығып жатқанын сезіну мүмкін. Ал енді біреу, мәселен, кәдімгі өзіміздің Мейрамбек Беспаев бар ғой. Беспаевтың Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі, оқысаң Құран тәп-тәуір жаныңның жалғыз емшісі дейтін бе, сөйтіп басталатын әдемі қоңырымен айтылатын термесін тыңдау арқылы рухани ләззат алу мүмкін, иманда тереңдеу мүмкін. Яғни инструмент, абайатта бір қара сөзінде айтады ғой, Құдайға апаратын жол Құдайдың өзі сияқты, нихаятсыз, шексіз дейді. Сонда әр қайсымыздың баратын жолымыз әртүрлі. Міндетті түрде
уағыз тыңдау емес, міндетті түрде күндіз түні бәлкім, қате түсініп қалмасын, бірақ күндіз түні намаз оқу емес шығар біреу үшін. Міндетті түрде кітапқа жабысу емес те болуы мүмкін. Мен классикалық жолдарды айтып атында, бұлар жақсы, бұларды істеу керек. Қажет намазымызды қыламыз, нәпіл көбейтеміз, оразаларымызды көбейтеміз, бірақ мұнан басқа да әркімнің өзінің ішкі рухани халінің деңгейіне байланысты әртүрлі жолды таңдауы мүмкін. Яғни қазіргі әсіресе біздің қоғамда теорияға өзіміздің деңгейімізге аса сәйкес келмейтін ислами сұхбаттарға жоғарыдан бастап кету бізді ойда тереңдетпейді, ойымызды тереңдетпейді. Бұл менің өзімнің ойым. Сондай. Жалпы негізі бұл тереңдеу дегеннің өзі еліктеу арқылы басталады ғой әу баста. Бірінші. Содан кейін барып ақырын-ақырын тереңдей бастаймыз. Біз білмейміз, айналамызда осы қоғамның өзінде айналамызда не бір әуле немесе әулетектес адамдар жүрген болуы мүмкін арамызда да. Осындай жайттар. Яғни бірін айтып біріне кетіп жатырма білмеймін, бірақ жалпы пайғамбарымыздың ғұмырына қараған кезде де осы қасиетті күндері, қасиетті түндердің үзігін міндетті түрде Алламен байланысты жақсарту үшін, нығайту үшін, бекіту үшін, Алланың бояуымен бояна түсу үшін арнаған. Ол не деген сөз? Ол көп Құран оқыған, ол көп зікір айтқан, ол көп терең ойға телінген. Теориядағы аты оны тәфәккүр. Күшті. Сонымен былай бір сөзбен айтқан кезде осы қасиетті үш айларда адам өз бойына, өз иманына терең ойланып, және жалпы жаратылыс сырлары туралы да терең ойланса жақсырақ болар еді. Және жаңа айтқандай, әркімнің иманды күшейтуі, рухани биіктеуін жолы, инструмент құралы әртүрлі. Әртүрлі. Соны бір тапса, немесе мүмкін бұрыннан бар, мысалға сіз айтқан кезде, менің сол кезде ғана есіме түсті, мен сапарлатқан кезде бір жаққа тауға шығу, немесе там Астанаға бару, сол биікке ұшу деген сияқты нәрселер қатты әсер етті. Сіздің рухыңызды ашу мүмкін. Рухтағы тәуелсіздікті сезінесіз. Біреу тауға қарағанда, біреу тауға шыққанда, біреу таудың басындағы шыңдағы қарды көргенде, біреу арқырап аққан өзенді көргенде, енді біреу сылдырап аққан бұлақты көргенде, соның дыбысын естіп, немесе тоғайдағы құстардың сайрағанын естіп, немесе жай ғана Мейрамбек Беспаевты тыңдап, немесе жаңағы Жәкен Омаровты тыңдап, бәлкім ойда тереңдеу. Түйіндеп айтатын мына, біз ойлануды үйренуіміз керек. Ойлануды үйренгеннен терең ойлануды үйренуіміз керек. Осындай мәселе. Сосын тағы бір мәселені қосқым келеді. Шағбан айында, ой, осы айда Мираж түні бар. Мираж түні бұл жалпы пайғамбарымыз ғұмырының кульминациялық сәттерінің бірі деп айтуға болады. Себебі ол адамның шексіз, шектеулі ақылы алатын оқиға емес. Өзіңіз ойлап көріңізші. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жаратушысымен кездеседі. Оған бару жолы, Жәбірейілдің келуі, шақыруы, Бұрақты дайындап күтіп алуы, Меккеден Ақса мешітінен дейін баруы, ол жерден ғарыштың қабаттарына көтерілуі, ол ғарыштың қабатында әр қабатта өзіне дейінгі пайғамбарлармен кездесуі және жаратушымен соңында кездесуі. Әуел баста айтпақшы Жәбірейіл тарапынан жүрегінің кеудесінің жарылып, оған хикметтің толтырылуы. Яғни бұлардың бұл оқиғалардың бәрінің астарында өте терең мән бар. Соны ойлау керек негізі. Пайғамбардың Алламен кездесуі, бұл адамның шектеулі ақылы, біздің шектеулі сезімдеріміз өлшей алмайтын ұғым. Сондықтан Мираж не үшін айтты? Мираждан қайтар жолда пайғамбарымыз салса, Алла Тағаладан тосын тарту ретінде үмметіне намазды алып келді. Намазды алып кетті, намаз мүминнің миражы деген хадисті айтты. Олай болатын болса, әрбір мүмин жалпы өмірінде күнделікті және әсіресе мынау қасиетті уақыттарда намаз арқылы миражына көтерілуге, яғни жаратушысыменен барынша жақындауға тырысуы керек. Пайғамбардың үйретіп кеткен жолы осы. Бұл парыздардың тысында нәпіл намаздар, қажет намаздар,
сондай. Ол енді адамның өзінің құлшылық деңгейіне байланысты жасалатын дүние ғой. Күшті. Рахмет көп-көп. Бұл жауап жүректі прям қозғап жүрген жауап болды. Машалла. Жалпы апай, біздің подкастымыз қыз балалардың осы рухани және тұлғалық дамуына арналған. Мен апайды көптен бері шақырып жүрген едім. Осы Алла дәл осы ереже айында сізді келуді нәсіп етіп, нәсіп болып тұрған. Барлық нәрсе Алланың қалауында. Алланың қалауында. Альхамдулилла. Және осы үшін осындай бір керемет кітаптың, бестселлер автор, кітаптың авторы ретінде сізбен осы пайғамбарымыздың сөресі сөрем әйелдері жайлы сөйлесетін болсақ, себебі подкаст жаңа қыз балаларға арналған. Көбінесе жаңа статистиканы қарасам 70% қыздар екен. Және жаңа жас ерекшеліктері деп статистика айтып кетейін ба? 20 және 27 жас жастағы оқырмандар бізде. Және осы сізден осы сұрақтардың жалпы мақсаты жалпы біздің сахаба аналарымыздан тәлім алу. Және 21-ші ғасырдың ең сұрақ мынадай, 21-ші ғасырдың қыз келіншектері асыл анамыздан алу керек тәлім тәрбиелері қандай? Әуелі мен беріп отырған статистикамыз мені қуантты. Қыз балалардың артымнан еріп келе жатқан қыздарымның, өзімнің сіңлілерімнің осындай салиқалы сұхбаттарды, әңгімелерді, насихаттарды тыңдауға ұмтылуы ол әрдайым қуаныш сыйлайды адамға. Бұл бір. Екіншіден, өзіңіз айтып отқандай, ереже байына сәйкес кепті кездесуіміз. Қазақ айтады, ол құдайсыз қурайсынбайды. Яғни, немесе ол аяттың қазақша интерпретациясы негізі. Яғни қураған жапырақтың өзі Алланың рұқсатымен, Алланың қалауымен ғана түседі дейді. Сол қалау бүгін жүзеге асып отыр, шүкір деп айтайық оғанда. Сұрағыңызға келетін болсам, 21-ші ғасырдың қыз келіншектері пайғамбарымыздың ханымдарынан дедіңіз, иә? Жалпы сахаба аналарымыздан. Әуел сахаба деген кім? Оны барлығымыз тыңдаушы білет деп ойлаймын. Дегенмен бір ауыз сөзбен түйіндейтін болсақ, сахабалар ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көздерімен көрген, өз көзімен оның сұхбат мәжілістеріне қатысқан және өмірден өткен кезде мұсылман болып өткен жандар. Бұл хадис негізі. Хадистің мағынасы мен сөзбе сөз айтып жатқан жоқпын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисінде былай деп айтады. Менің асхабым, менің сахабаларым аспандағы жұлдыздар сияқты. Оның қайсының ізінен ерсеңіз де сізді адастырмай жол тапқызады деген сияқты. Қазақша мағынасын айтып отырмын, сөзбе сөз емес. Олай болатын болса, жалпы сахабалар туралы айтылған, оның ішінде әрине сахаба аналарымыздың да рөлі бар. Біз әрбір қыз бала, әрбір әйел сахаба аналарымыздан өзінің бейімділігіне қарай, өзінің сол сахабаналарымыздың ғұмырбаяндарын оқи отырып, ұнатуына қарай деп айтайын, өзінің жүрегіне жақын көруіне қарай әр қайсынан алатын үлгі өнеге міндетті түрде бар. Біреуі іскер, біреуі бизнес-вумен, кәсіпкер әйелдер бар арасында, ілімдар, білімді әйелдер бар, мұғалімдер, ғалымдар бар, үй шаруасында әйелдер бар. Өжет қаһарман кәдімгі ерлермен бірге шайқас майданында жүрген сахаба аналарымыз бар. Бүкіл бір әулетті үйіріп отырған, сондай әулеттің ұйытқысы болған сахаба аналарымыз бар. Бұл өнегелер ешқашан өшпейді қияметке дейін. Ол 20-шы ғасыр болсын, 19-шы ғасыр болсын, 14 ғасыр бойы жалғасып келе жатыр. 21-ші ғасырдың қыз келіншектерінде алатын өнегесі сол. Сол үшін жаңа айттым ғой, сахабалардың ғұмырын дендеп оқу керек, үйрену керек. Ғұмыр баянын білмесеңіз, сіз одан қандай өнеге аласыз? Сол үшін қазіргі мынау уақыт, сауаптардың еселенетін сондай қасиетті уақыт үзігі тіпті сол ғұмыр баяндарға бұрынғыдан да гөрі жақындауға, бұрынғыдан да гөрі рухани жақындықты сезінуге беріліп тұрған бір мүмкіндік деп ойлаймын. Әркім өзінің талайына қарай, яғни тағдырына қарай, несібесіне қарай, немесе бейімділігіне қарай, қызығушылығына қарай
кез келген сахаба анамыздан өнеге үлгі ала алады. Жақсы. Бір сөзбен айтқанда, әркім өзінің бір бейімділігіне қарай бір анамызға еліктесе, және соның өмір баянын оқу арқылы тәлім алса болады дейсіз ғой. Күшті. Енді мындай сұрақ, қыз балалардың қазіргі қоғамдағы рөлі қандай? Қыз балалардың рөлі бір үлкен кісінің, ғұламаның айтқан кім екені есімнен шығып кетті аты жөні. Мынандай бір сөз бар. Қоғамның жартысы әйелдер, ал қалған жартысы әйел затының тәрбиесінен шыққандар дейді. Олай болатын болса, соған қарап қыз баланың қоғамдағы рөлін шамалауға болады деп ойлаймын. Ал біздің қазақ қоғамында сонау тарихтан қазақ қыздары еркін, әлеуметтік мәселелерге барынша араласып отырған, сол рухани тамырымызбенен мұсылманшылықтағы жолды бірге қарай отырып, қоғамдағы рөлімізді өзіміз белгілеп алуымыз керек. Жаңағы бір сөйлемнің өзі соны айқындап тұр деп ойлаймын. Яғни қазақ қызының, қазақ әйелінің орны әлеуметтегі, кейбір әлеуметтердегі сияқты екінші орында немесе соңғы орында болмаған еш уақытта. Осындай генофонд бар қоғамда қазақ қызының, қазақ әйелінің рөлі белсенді. Қай салада болса да. Күшті. Күшті жауап, рахмет. Мана біз аналарымыздың жандай әртүрлі салада көш бастаған айтып бір ауызбен айтып кеттік. Біреуінде соғыс саласында болса, майданда саласында, біреуі үй шаруасында, біреуі білім саласында деген секілді. Жалпы былай жалпылама алып қараған кезде бір 3-4 тип бар сияқты көз алдымызда. Мысалы бірінші Хадиша анамыз бизнесвумен, одан кейін Айша анамыз білім иесі, одан кейін Фатима анамыз үй адамы, иә. Осы 3 бейнені дейікші, бір арнада ұстап отыра алу қаншалықты мүмкін? Және олай ұстай аламыз әлде кішкентай кезден жаңа, немесе осылай қазіргі менің жасымдағыдай, мысалы 21-дегі адам өзінің бір бейімдеушілігін анықтап солай жұмыс жасаса бола ма? Біріншіден мен 3-4 тип деп шектеліп қалмас едім. Себебі жалпы деректерге сүйенетін болсақ, жоқ шамамен 124 мың сахаба болған деп айтылады. Пайғамбарымыз сол бақыт ғасырында пайғамбардың. Енді оның белгілі бір бөлігі әйелдер, иә. Олай болатын болса, сол әйелдердің ішінен 3-4 ақ деп шығуы мүмкін емес. Менің ойым енді. Ал егер тек қана пайғамбарымыздың ханымдары деп алатын болсақ та, ол 3 деп емес. Себебі әрбір анамыздың рөлін, әрбір анамыздың басым түсетін характерін, мінез ерекшелігін қараған кезде әр қайсының өзіндік бір ерекшелігі бар. Ал жалпы сахаба аналарымыз деп алатын болсақ, ол тіпті одан да көп. Енді қараңыз, мысалы Хадиша анамыз жалпы сахабалар немен ерекшеленген, Құранның аятында бар, бір жерде айтылады да, бұл адамзат тарихында ең қайырлы үммет дейді. Сахаба, жалпы сахабалар туралы. Оларды ең қайырлы үммет ретінде бекіткен себеп не? Олардың күшті иманы және амалы. Ойлаңызшы, пайғамбарымыз 23 жыл пайғамбарлық рөлін атқарған. Осы 23 жылдың ішінде ең басталған сәтіне қараңыз, қандай қоғамда келді ислам. Негативтің бәрі бар, жахилия деп аталатын, яғни надандық жайлы. Надандық тек қана сауатсыздық мағынасында емес, білімсіздік емес. Білімсіздік, жемқорлық, зорлық-зомбылық, зинақорлық, әлім жеттік, адамды адам ретінде көрмеу, кісінің ақысын жеу деген сияқты. Яғни адамның шөптаса ойына кірмейтін деп айтуға да болатын шығар, жаманшылықтың барлығы бар. Осындай қап-қараңғы зұлмат қоғамнан көр шыңырау деп айтуға болады, көр құдық сияқты. 23 жылдың ішінде нұрланған әлеумет жасап шығарған Алланың қалауымен әрине. Олай болатын болса, ал ол нұрланған кімдер? Олар сахабалар, иә? Олардың әр қайсынан үйренеріміз көп. Енді бірін айтып бірін кетіп жатырмын, айыпқа бұйырма жанұр ботым. Хазреті Хадиша анамыздың ең маңызды ерекшелігі, жаңағы өзіңіз айтқандай кәсіпкерлік бизнесінен бұрын мен айтар едім, ол бірінші сахаба.
Пайғамбарымызды мойындаған ең бірінші сахаба. Асынсыз айтам, әйел. Иә, күшті. Бізге бізді рухтандыратын, бізді оның ғұмырын оқып үйренуге жетелейтін бірден бір себеп деп ойлаймын өзім. Бірақ дегенмен Пайғамбар саусымен үйлен тұрмыс құрғанға дейінгі өміріне қарайтын болсақ, Пайғамбармен шаңырақ көтергеннен кейін өзгеріп кеткен жоқ Хадиша анамыз. Хадиша анамыз оған дейін екі рет тұрмыста болған, үш баланың анасы, алдыңғы күйеулері қайтыс болып кеткен жесір әйел. Соған қарамастан, соған дейін кейбір деректерде айтылады, Меккедегі байлықтың Хадиша анамыз шамамен жартысына ие болған. Әйел, жесір әйел. Көрдіңіз ба? Яғни бізге жаңағы жоғарыдағы сұрақты айтқан сияқты өнеге алатын жақтар. Осы мәселеде ойлану керек. Ол жеке тұлға ретінде қалыптасып үлгерген әйел. Ол кәсіпкер әйел. Ал кәсіпкерлікке қажетті ерекшеліктер бар, адамның өн бойынан табылуы керек мысалға. Адалдық. Ол не? Ол жауапкершілік. Ол уақытты дұрыс пайдалану. Ол адамдармен коммуникация қабілетінің жақсы болуы. Ол адамдарды басқара алу, ұйымдастыра алу. Ол соншалықты Меккенің жарты байлығына ие бола отырып, жалғыз өзі жүргізген жоқ қой. Деректердің өзінде бар, оның қызметшілері бар. Тіпті пайғамбарымызды өзінің керуеніне жауапты ретінде тағайындап, малымен бірге басқа елге жіберетін кезде, арадағы делдал, сахаба аналарымыз жүр сол жерде де. Дұрыс па? Одан кейін пайғамбарымызбенен тұрмыс құру үшін тағы арада делдал бар. Яғни өте мықты стратег болған Хадиша анамыз. Көрдіңіз ба? Сонша байлықтың иесі таңдайсып кетпеген. Жесір, жетім балдардың анасы соған қарамастан өзін ұстаған әйел. Әрине шыққан тегі де маңызды. Меккенің әл ауқатты құрметті әулетінің қызы. Құрметті әулетінің қызы. Текті жердің қызы. Қазақшалап айтқанда. Түсіндіңіз ба? Жалпы жаңа өзіңіз айтқан сияқты, іскер әйел ретінде тек қана сырттың ісімен айналыспаған. Енді отбасын құрғаннан кейінгі Хадиша анамызға қарайтын болсақ, ол өмірде әрбір қадамында көрініс тапқан, оның жаңағы бойындағы ерекшеліктері. Дұрыс па? Ол жалпы нені қалайтын білетін әйел. Бұл өте маңызды. Біз өмірде адамдар нені қалайтынымыз білмеген үшін жаңылысып отырамыз. Анаған барамыз, ана тренингке барамыз, мына мотивацияны алғымыз келеді, ана кітапты алғымыз, көпшілік не істеп жатса соған қарай жүріп кететін кездеріміз болады. Жалпы көпке топырақ шашпаймын, бірақ ол қазіргі қоғамдағы осындай бір топ бар. Ал көппен бірге ылғи жүре беру әрдайым жақсылыққа немесе мақсатқа жеткізбейді. Оны абай ата айтады. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адам. Білмейді адам да. Надан дегенде ол жаман мағынада емес, ол не қалайтынын білмейді. Міне Хадиша анамыздан мысалға сондай нәрсені үйренуге. Ол нені қалайтынын біледі, оның арманы нақты, ол армандай алатын әйел, ол мақсат қоя алатын әйел, ол оның әрбір ісінде нақтылық бар, чёткость, ясность. Сосын сонша байлыққа ие бола отырып, араны ашылып кетпеген нәпсісін тия білген әйел. Көрдіңіз ба? Және жақсы ана деп айтар едім, себебі Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям шаңырақ құрғаннан кейін оның алдыңғы некесінен болған балалардың барлығы сахаба болған. Және солардың біреуі жаңылыспасам мықты алдыңғы қатарлы ғалым болып шыққан. Көрдіңіз ба? Яғни тәрбие оның сондай алтын құрсақтан шыққандығын көрсетіп тұр. Сосын жомарттығы. Сонша байлыққа ие болып жомарттығы. Бұл бізге өте үлгі болу керек. Әсіресе кәсіпкер жүрген, кәсіпте жүрген қыз-келіншектерге. Мұндай қыз-келіншектер бар. Мысалдарын көріп жүрміз. Әрі қарай арта берсін деп тілеймін. Ол әсіресе ол жомарттық Пайғамбарымызбен шаңырақ құрғанға дейін де, одан кейінгі кезеңде де көрінеді. Байкөп кезеңін еске алыңыз. Мүшріктердің мұсылмандарға аузына су тамызбай қойған кезі.
сол кезде бүкіл байлығын сол мұсылман жамағатына беріп, я сарп етіп, Хадиша анамыздың жалпы өмірден өткен сәті, ол енді көп деректерде айтыла бермейді, ол кәдімгі аш құрсап кеткен өмірден. Жаматын мата табылмады ғой. Көрдіңіз ба? Яғни оның астарында жатқан не? Манағы дүние. Жаратушымен байланыс мықты болғанда. Сосын тағы бір айта кететін нәрсе, осындай кәсіпкер әйел, елдің көзінде жүрген әйел, атақтылардың көзі түсіп жүрген әйел, пайғамбарымызға дейін де мен деген адамдар ұсыныс жасаған, олардың бәрін қайтарған, көрдіңіз ба? Нені кімді қалайтынын білетін әйел. Бай екен деп, бағлан екен деп, красавчик екен деп, ес салғанның сөзінен кете бермеген. Көрдіңіз ба? Бұл жағынан қараған кезде Хадиша анамыздың Тахира деген лақабы бар айтпақшы. Ибалы, әдепті, ар намысы таза деген мағынада. Пайғамбарымыздың Тахирасы деп айтады. Яғни өмір сүрген кезеңі жаңағы жоғарыда айтып кеткен әбден азғындық соншалықты жайылып кеткен көпшіліктің етінен өтіп сүйегіне сіңіп кеткен сондай дәуірде соншалықты байлықпенен өзін ұстап жүру деген жесір әйелдің бұл түсіне білген жанға үлкен өнеге. Яғни ибаның символы. Міне осындай мәселелерге мән беру керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Жәннаттағы ханымдардың ең қайырлысы төртеу дейді. Соның басында ең бірінші Хазрет Хадишаны айтады. Хадиша, Фатима, Әсия және Мәриям. Төрт әйел. Осының өзі бізге көп нәрсе ұқтырмай ма? Сосын тағы бір нәрсені айтып кетейін. Мен әжеге бай болып өскен адаммын. Үш әжем болды. Яғни нағашы әжем, өзімнің әжем және нағашы тараптан үлкен әжем, мамамның әжесі. Сол кісі өте менің көзімде тақуа адам болатын. Сондай кезең, жан-жақтың қыспағы бар кезеңнің өзінде бес уақыт намазын қаза қылмай, оразасын ұстап сөйтіп жүретін. Көзіміз тырна басқалы сол кісінің тәрбиесін көрдік, өнегесін көрдік. Сол кісінің мынандай дұғасы бар тұғын. Кішкентай кезінде мән берген жоқпын, бірақ қазір түйсінемін. Я Раб, я жаратушы Алла, Бибі Хадишаның кәсібінің берекесін бер деп тілейтін. Машалла. Көрдіңіз ба? Бибі Хадишаның кім екенін білмейміз ол кезде. Түсіндіңіз ба? Ал сөйтсек ол Хадиша анамның кәсібі өте берекелі болған. Аузынан тастамайтын. Біреу бата сұраса, мысалы жұмысқа немесе бір болады ғой ауылдық жерде. Жер қазайын деп атады, егін егейін деп жатады, бір жаңалық бастайын деп атқан кезде үнемі сол. Жаратушыдан осы дұғаны сұрайтын. Ол қазір өте терең дұға. Яғни біздің әжелеріміз қазіргі біздің заманымыздағыда ешқандай подкаст, ешқандай кітап, ешқандай аудиоматериал, видеоматериал болмай-ақ, соны үлкендерінен мұраға ала отырып, соны сіңдіре алған. Көрдіңіз ба? Соны немерелеріне және бере алған дейсіз. Бере алған. Яғни қанша шүкір етсек аз. Ол жағынан мен бақытты адаммын. Мынандай нәрсені айтып өтейін, сөзді ашып жатыр. Бибі деген атау бүкіл атқа жалғанбайды. Өзіңіз ойлаңызшы, Бибі Жаннұр деп айтпайды ешкім, Бибі Дамира демейді. Бибі Ажар, қараңыз, Хажар анамыз, Бибі Сара, Хазрет Ибрахим, Бибі Әсия, Бибі Мәриям, Бибі Айша, Бибі Хадиша. Көрдіңіз ба? Бұл сөздің жалпы мағынасы, кейін мен әкемнен сұраймында, марқұм, бай деді, Бибі біздің қазақ ұғымда тақуа әйел деген білдіреді. Жаратылсын тақуа әйел. Көрдіңіз ба? Сондықтан барша осы подкаст тыңдап отырған қыз-келіншектерге, қыздарыма, сіңлілеріме бибілік статусын тілеймін. Әмин. Әрі қарай Айша анамыз мәселені. Айша анамыздың негізгі басым ерекшелігі деп айтсақ болады, ол оның ғалымдығы, мұғалімдігі. Мына нәрсе бізді қуантады. Сахабалар, мықты сахабалар,
ғылым игерген сахабалар тек қана ерлердің арасынан шықпаған. Яғни Айша анамыз соның символы ретінде бізге осындай бір үлгі деп қарауға болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның оң қолы Сыддық досының әйелі. Яғни Айша анамыз бір күнде аспаннан салбырап түскен жоқ, ғалым болды. Кішкентай кезінен бастап тәрбие әкесінің имани тәлімінен өткен қыз. Бұл бір екіншіден Айша анамыздың мұғалімдікте, ғалымдықта, қандай салаларда із қалдырған дейтін болсақ, ең бірінші ол ең көп хадис жеткізген сахаба ретінде аталады. Оған дейін Абдуллах ибн Омар, жаңылыспасам Әбу Хурайра айтпақшы ең бірінші, сосын Әнәс бин Малик. Я осы үшеуінен кейін ең көп хадис жеткізген төртінші сахаба. Осы өз рөлін көрсетті. 2000-ден астам. 2210, егер қателеспесем. Сосын ол хадис жеке адамның, жеке тұлғалық дамуға қатысты, исламның қыр-сырына қатысты, отбасы өмірге қатысты өте көп жеткізген осы тақырыптарда. Және онымен қатар Айша анамыз пәтуа беретін санаулы сахабаның арасында болған. Факиха, яғни фықх ілімін жақсы меңгерген. Пайғамбар медицинасы деген термин бар ғой. Сол біздің сүннет ем бар ғой. Мысалы, сол медицина саласынан көп білімін қалдырған артына. Сосын араб қоғамында жалпы сол кезде өте жақсы дамыған сөз өнері, поэзия, көркем сөздің шебері болған. Оратор болған Айша анамыз. Айналасына пайғамбарымыз бар кезде әйелдерді жинап, оларға дәріс берумен шұғылданса, пайғамбарымыз өмірден өткеннен кейін тек қана әйелдер емес, ер сахабалардың да сұрақтарына жауап беріп отырған. Жүзбе-жүз дәрістерді үнемі өткізіп отырған, онымен қоса деректер бізге оның хабар алмас сұрақ жіберген ғой, хат жазып. Былайша айтқан кезде онлайн сабақ жүргізіп отырған. Яғни алысқа хат жазып отырған. Басқа елден, басқа алыс қалалардан, мысалы елшілер арқылы, бәлкім сол кездегі ұлақтар арқылы келген сауалдарға жазбаша жауап беріп отырған. Осының өзі сол ғасырдағы, сол қоғамның ерекшеліктерімен қараған кезде өте үлкен деңгей. Өте үлкен деңгей. Сосын айтпақшы, бұл бәрі теорияға кіріп кетеді енді. Тәнқит бар ғой, сынау. Яғни хадис ілімінде мысалы риуаяттар шынжыр болар, тексеруші яғни. Мына жері дұрыс, мына жері дұрыс, мына жерде қате кеткен болуы мүмкін. Немесе жаңа айтушылар бар ғой, бірінен біріне ауыздан ауызға тараған. Солардың шежіресін өте мықты білген. Тарих және араб тайпаларының шежіресін мықты білген, шежіре танушы. Яғни жан жақты әйел, былайша айтқан кезде Айшаның мұғалім, қазіргі мұғалім болам деп жүрген жеткіншек қыздарымыз, мұғалімдеріміз, ғылымға ұмтылып жүрген қыздарымыз, немесе жай ғана білім қазіргі кезде ол міндет біздің бәрімізге парыз. Парыз ғой. Яғни Айша анамыздың ғұмырын егжей-тегжей зерттесе ешкім одан оған ғашық болмау мүмкін емес. Мүмкін емес. Оққан сәрі. Мүмкін емес. Басқа қырлары да бар. Біз тек қана ғылыми бір ерекшелігіміз. Ең маңызды басым ерекшелігі бәлкім. Фатма анамыз деп айтып қалдыңыз. Мысалы, Фатма анамыз үш аруасындағы әйелдің символы. Біз оның Фатма анамызды кішкентай кезінен бастап, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның қасынан, әкесінің қасында қолғанат болып жүрген шырпыр болып мүшріктер қарсы шыққан кезде сол кезден бастап танимыз. Былай қарап отырсаңыз, сол ислам тарихын оқып отқан кезде Фатима анамыздың ғұмырына қарап отырсаң, бір ұзақ уақыт өмір сүрген сияқты. Фатима анамыздың ғұмыры 30 жасқа да жетпеген, білесіз бе? Бірақ оның жаңағы әзеті әліменен пайғамбарымыздың ауланың қалауыменен, пайғамбарымыздың рұқсатыменен Әзіреті Әлімен үйленгеннен кейінгі өмірі көп жағдайда үй шаруасында жоқшылық пен сондай қиыншылық пен өткен пайғамбардың қызы. Ойлаңызшы, аштық көп болған өмірінде. Мынау бір
көпке мәлім бір оқиға бар ғой, хадис. Фатима анамыз қатты қиналған кезде бір күні Әзет Әли айтады ғой, әкең айтса, пайғамбарымызға бір қызметші берсін деп. Соны айтуға бірнеше рет барады ғой. Пайғамбарымыз үйінде болмайды, қайтып келеді, үйінде болмайды. Айша анамыз не айтқым келбет деп сұрайды ғой. Бірнеше рет қайтып келген ең соңында айтады Айша анамызға, осындай-осындай бір қызметші болса, қолым осындай жара, мазоль басып кетті деген сияқты қазіргі тілмен айтқанда. Ойлаңызшы, пайғамбарымыз қылы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сонда байсалдылық пен қызын алып отырып айтатын өнегесі бізге өнеге. Міне осындай мәселелерді терең ойлану керек. Саған күннен де қызметшіден де артық жәрдем жасаймын ба деген. Не ол? Күніне әрбір намаздан кейін 33 рет субханаллах, 33 рет әлхамдулиллах, 33 рет аллаху акбар да, және жататын кезде, төсекке жатқан кезде міндетті түрде осыны қайтала деген. Яғни егер пайғамбар соншалықты қиналып жүрген өзінің қызының, иә, көзінің жанары ғой, жақсы көретін қызына осындай өсиетті айтып тұрған болса, демек ки осы айтқан уақыттарда осы дұғаларды жасаудың астары өте терең деп ойлаймын. Яғни қызгелік неліктен бізге күнделікті мысалы жатар алдында айтпасқа. Ата намазынан кейін мәселе. Иә. Иншалла. Және оңай да ғой, қатты бір үлкен бір сол ниетпенен пайғамбарым осыны өсиет еткен. Қызына өсиет еткен, насихаттаған деп. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи негізі Фатима мен арадағы байланысы өте әке мен қыздың қарым-қатынасына керемет мысал. Иә. Мысалы, Хазрет Фатиманы ұзатып салуы, тұрмыс құрған кездегі, сол кездегі қамқорлығы, сол кезде өсиеттері, иә, өсиеттері жасауын дайындатқаны адамның көзіне жас алмай отырып оқу мүмкін емес, немесе ойлану. Міне осы мәселелерді оқып ойлану керек, тәфәккүр жасау керек деп ойлаймын. Сосын тағы да ең маңызды мәселе меніңше, бұл жерде жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қазір қыздар емес ер балалар, жігіттеріміз де тыңдап қояды подкастты. Мынандай нәрсені айтайыншы, әке болатындар немесе қазір әкелер, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қызы Фатиманы үйлендіргеннен кейін, тұрмысқа жібергеннен кейін 6 ай бойы таң намазына өзі барып тұрғызып жүрген. Машалла, қызын. Иә. Қызымен күйеу баласы. Кейгейде дейді деректер, тағжүдке де тұрғызған. Маңызды мәлімет, күшті. Тұрмысқа шыққаннан кейін де, тұрмысқа шыққаннан кейін, өйткені әрбір ерлі зайыптылықтың алғашқы уақыты, алғашқы айлары, ойлаңызшы. Ұйықтап қалуы мүмкін, сезімнің ұрып тұратын кез ғой, былайша айтқан кезде. Жас отау, осыны ескере отырып, мен ойлаймын, әрбір жігіт осылай ойланса артық емес деп. Осы өнегені әрі қарай, енді біз барып қазір қызын үйінде оята алмайтын шығар, бірақ телефон бар, ұқсап бағуға тырысу мәселен. Керемет түсінеді екен. Бірінші рет ойыма алып тұр. Мықты түсінеді. Машалла. Мысалы, күшті. Әке мен қыздың арасындағы байланыстың қаншалықты терең, қаншалықты шынайы, қаншалықты махаббатқа толы екендігін көрінісі деп білемін. Және намазға тұрғызудан артық махаббат жоқта сияқты. Сосын тағы да біздің қазақ таныммен тәмамдайын осы сұрақты. Өзіңіз де естіген шығарсыз деп ойлаймын. Бұл бұны енді көп айтады аналарымыз біздің жақта. Мен өмір естіп өстім, әжелерімнен де, анамнан. Бір тамақ істегенде, қамыр илейтін кезде, баланы шомылдырғанда, киіндіргенде, немесе уқалағанда, кез келген бір істі бастайтын кезде біздің аналарымыз бісмилла, менің қолым емес, анам бейбатыманың қолы дейді. Мен осыны түсінбейтін едім. Мамам мені сезінді. Енді түсіндіңіз ба? Енді түсіндім. Сол кезде жаңағы қолды, ішім ауырған кезде, жаңағы қалай, сағат тіліне қарама қарсы, менің қолым емес, деп мамам ұқалайтын, сол кезде ішімен жазылатын. Менің қолым емес, анам бейфатиманың қолы. Өмір естіп өсті. Бейфатиманың қолы дейді. Сол бейфатиманың қолы. Неге ол бейфатиманың қолы? Ол қол, жаңа өзіңіз айттыңыз, үй шаруасындағы әйел, диірмен тартқан, құдықтан су тартқан, су тасыған, бала шағасын жоқшылықтың ішінде барынша
үйіндегі шаңырақтағы шаттықты сақтап қалуға тырысқан бұл талап пен еңбектің қолы. Түсіндіңіз бе? Аналарымыз осыны, осы үлгіні білмесе қалай бізге дейін ақтарды. Енді біз, яғни бізді тыңдап отырған қыз-келіншектер осыны ары қарай беру керек. Жаңа айттық қой, иманда тереңдеу деген тек теориямен болмайды. Яғни біздің рухани тамырымызбен келе жатқан бір ғана сөйлем, мысалы қарасаңыз. Ойлаған адамға сондай хикмет. Хикмет. Сондай дана. Яғни осының астарында ойлаған адам бүйтіп ойлайды. Бейфатыма деген кім? Егер бұрын соны естімесе. Неге ол Бейфатыма? Неге оның қолы басқа біреудің қолы емес? Неге қолы аяқ емес, ауыз емес мысалға? Оны осындай ғасырдан ғасырға, ұрпақтан ұрпаққа, әжелеріміздің ауыздан ауызға қалып келе жатқан бұл дұғаның сыры неде? Деген сұрақтар адам мазалау керек. Терең ойға телінуі деген осы. Жалпы. Бұлайша қарасаң, жай қарапайым процесс қой. Бірақ ойлануымыз керек соны. Және анам айтатын сағат тіліне қарама-қарсы оқала деп, және сол жағы дұғаны айтып. Кейін мен биологияны зерттеп келе түсініп жатырмын да, жалпы асқазан қорытқан кезде біз бәріміз сағат тілімен деп істейміз, бірақ сағат тіліне қарама-қарсы. Қағбада да адамдар айналған кезде сағат тіліне қарама-қарсы. Және мысалы магнит өрістері, плюс пен минус зарядтар тартылған кезде тағы да зарядтар сағат тіліне қарама-қарсы жүреді да. Жалпы барлық әлем солай қозғалады. Өте күшті, бұл дұға бар ғой негізі жанр. Не ғой? Негізі кез келген істің басында айтып тұр ғой, бісмилла менің қолым емес, анам Бейфатымның қолы. Біріншіден істі бісмилламен бастау өнегесі, екіншіден руханият, яғни тәрбие, үшіншіден тіпті бәлкім оның да басында болуы мүмкін, ниет. Ниет қой ол кез келген істегі ниет. Енді осы сұрақты түйіндей өтейін. Жаңағы пайғамбар саусаймын ханымдар деген кезде, мәселен Үмі Сәләма анамыз. Қалай жаңа Хадиша анамыз кәсіпкерліктің, Айша анамыз ғылым мен білімнің, Фатима анамыз үй шаруасындағы әйелдіктің шыңында тұрған болса, мысалы Үмі Сәләма анамызды бізге жеткен оқиғаларға оқып отқан кезде оның ақыл парасат биігінде кеңесші стратег. Яғни пайғамбарымыз өте маңызды елдік мәселелерді Үмі Сәләма анамызбенен ақылдасып отырған. Соның бір мысалы ғана Худайбия келісімі тұсында. Сахабалар пайғамбарымыз айтса да құрбандарын шалмай, шаштарын кеспей тұрады ғой. Сол кезде Үмі Сәләма анамызбенен ақылдасады, кеңеседі пайғамбарымыз. Не істейміз деп сол кезде айтады. Сен өзің бірінші шық, шашын кесіп, құрбанын шал. Үмі Сәләма анамыздың кеңесінен кейін пайғамбарымыз сол амалды кірседі, артынан бірден сахабалар бірінен соң бірі. Яғни осы сияқты оқиғалар көп болар деп ойлаймын, әлі бізге жетпей жатқандар. Мысалы Жуайри анамыз еркеліктің, наздың мысалы символы деп айтады, тілі тәтті болған деп айтылады. Мысалы Зейнеп бинті Жахш анамыз, ол ісмерлік, қол өнер жасайтын болған, және жомарттығы мен білінген, ол кішкентай мысалы жоқшылық қой енді. Мата бір кішкентай құрақ тауып алса, соны бір қажетке, бір бұйымға айналдырып, тігіп, тоқып деген сияқты ешкімге айтпай Меккеде мұқтаж жандарға апарып береді екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламнан кейін алғаш дүниеден өткен, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламнан кейін ханымдарының ішінде бірінші болып дүниеден өтетін әйелі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам өзі көзі тірісінде айтады. Сұрайды ғой, сенен кейін ең бірінші кім саған қауышады деген, сонда айтады. Араларында қолы ең ұзын болған. Тіпті аналарымыз қолдарын салыстырып, өздерінің араларында сөйтіп көреді. Ол кезде қолы ұзын басқа біреу болып шығады. Қазір дәл қазір есіме түспей тұр. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам астарлап айтқан ғой, Зейнеп бин Жахш анамыз қолы өте ұзын, яғни жомарт, мәрт әйел болған мысалға. Немесе сахаба аналарымыздан атақты сахаба анамыз несібемен, мысалы Сүмейра анамыз пайғамбарға шынайы берілгендігімен, өжеттігімен, қаһармандығымен көзге түскен, батырлығымен. Яғни Сүмейра анамыздың екі баласы Муаз бенен, Хазреті Муаз, Муайз ғой деймін, Абу Джахилді өмірлерінде көрмесе де жаңағы шайқас майданында іздеп тұрып жермен жексен ететін мысалға. Анамыз, Сүмейра анамыз екі баласын шайқасқа аттандырып тұрып айтады,
Пайғамбар аман келсін. Пайғамбар аман келмесе, мен сендерді көрмей ақ қояйын деген сияқты. Көрдіңіз бе? Өжеттілік, батылдық, имандағы тереңдік. Мен осы сияқты сахабаларымыздың әрқайсысының өзінің басым мінез ерекшелігі, әртүрлі оқиғада алған рөлі осыған қарай оқып үйрене беруіміз керек әрі қарай. Аталмай атқан, әлі күнге дейін есімін білмейтін бізге беймәлім аналарымыз қаншама. Әлі көп жұмыс істеу керек. Иә, машалла. Көп-көп рахмет мына жауаптан кейін ойымды жинақтай алмай жатырмын. Өте күшті. Негізі оқимыз да ғой, бұрында мысалы оқыдым. Аналарымыз туралы әрбір бөлек-бөлек кітаптар бар ғой, мысалға Хадиша анамыз туралы бөлек, Айша анамыз туралы бөлек. Дегенмен мына сіздің аузыңыздан есту бір құлақтан кіріп бойдалар дейді ғой. Дәл солай болып тұр да, себебі или мен аудиалмын ба, көбінесе мен құлақтан естіген көбірек әсер етеді да. Күшті рахмет жауабыңызға. Енді тектілік туралы мына біз бір бастап сөйлесіп кеттік. Хадиша анамыздың тектілігі жайлы жалпы. Тектілік. Тектіліктің әсері. Және мысалы қазақтарда өте сондай бір текті аналарымыз болған. Жалпы тектілік дегеніміз не? Мысалға сіз бана бір айтып кеттік. Бубай ханым, мысалы Шухан Уәлиханның әжесі Айғаным, әжеміз жайлы, Абай тәрбиелеген Зере, тілді аналарымыз туралы. Жалпы тектілік деген не өзі деген сұрақ. Тектілік деген не? Білесіз ба, кішкене тереңдеу жауап көтем екен, қалай қарапайымдасыз? Менің ұғымымда, біз жалпы қазақ таңында, мысалы, текті жердің қызы, текті жердің қызын алу, текті әулеттен екен деп айтып жатамыз, бірақ менің көріп жүргендерім, көп жағдайда бұл тектілікті қанмен келетін, яғни атадан балаға өтетін бір қасиет секілді ерекшелік сияқты қарайды. Бұл дұрыс, бұл дұрыс, бірақ бұл тектіліктің бір ғана тамыры деп түсінемін. Неге? Кез келген біз текті деп жүрген мықты мысалы білімді, әдепті, елге сөзі өтетін аналар мен әкелерден кейде түкке тұрғысыз перзент болған көріп жатамыз, дұрыс па? Қазақ оны жақсы мақалдармен бекітіп кеткен. Жақсыдан жаманнан жақсы туады. Адам айтса нанғысыз, жақсыдан жаман туады, бір аяқ асқа алғысыз дейді қазақ. Бұрынызы, олай болатын болса, осының өзі нені көрсетіп тұр, тек қана қан жолымен келмейді, қанмен келмейді. Немесе, кәдімгі адамзат тарихын қараңызшы, әуел баста кім жаратылды? Ең бірінші адам ата. Адам атаның балдарын қараңыз. Жалпы адамзаттың тарихы отбасының тарихынан басталады. Адам ата, Хауа ана және оның балалары, Абыл мен Қабыл. Алғашқы адам, алғашқы пайғамбар. Ойлаңызшы. Енді пайғамбардың ұлы текті болу керек қой. Жаңа қанмен ғана тектілік келетін болса, ойлайтын болса. Олай емес. Абыл әдептіліктің, жақсылықтың бейнесі, Қабыл нағыз тексіздіктің, қызғаныштың, жауыздықтың, озбырлықтың. Одан кейін бері қарай, одан кейінгі пайғамбарларға қарасақ та осы мысалдарды көруге болады. Азайды ғой, Нұх пайғамбардың баласы. Топан су келе жатыр, кемеге мін деп соншама әкесі жалынғанына қарамастан не істейтін еді? Жоқ, мен ана таудың төбесіне шығып алып өзім құтыламын деп отыратын. Тыңдамайды, сөз тыңдамайды. Нұх пайғамбарды хаша. Тексіз деп айта алмайсың ғой. Баланы көрдіңіз ба? Осы сияқты. Бұл туралы негізі Дүниедегі жұмақ деген кітапта кеңірек талдап айтқан болатын. Егер қызыққандар болса, соны алып оқуға болады. Сондықтан тектілік тек қана қанмен келмейді. Сондықтан байқау керек, абайлау керек деп айтар едім. Я ол дұрыс мәселе, бірақ ол бір ғана фактор, бір тектіліктің бір ғана тамыры. Мен енді білмеймін, кішкене ауырлау болып кете ма деп, мен тектілікті былай деп түсінемін. Әуел баста Құранда айтқан аяттың мағынасы мынандай. Рухтар әлемінде
адамдардың барлығының рухын, бүкіл жаратылатын, әуел адамнан бастап, қиямет қайымға дейін, соңғы адамға дейін, бүкіл рухтарды жинап, жаратушы не деп сұрайтын еді? Мен сендердің раббыларың емессің бе? Бүкіл рухтар. Біз не деп жауап беретін едік? Yeah, сен біздің раббымызсың, әлбетте деген. Енді қараңыз, біз мойындадық. Жаратушы бүйтіп айтқан жоқ. Жаратушы Алланың толып жатқан сыпаттар мен есімдері бар. Ол соның ішінде Раб деген есімін таңдады. Раб не? Тәрбиеші. Тәрбиеші. Мен сендердің тәрбиешілерің емеспін бе деді. Біз уәде бердік. Я, сен біздің тәрбиешіміз. Яғни сенің көрсеткен тәрбиеңе біз бағынамыз. Сенің дұрыс деген жолыңмен жүреміз. Біз тәрбиеленушіміз деп уәде бердік та, бірақ дүниеге келгеннен кейін не істедік? Уәдені бұздық кейбіреуіміз. Қателік жасаймыз, күнә жасаймыз, өсек, өтірік, мақтаншақтық деген сияқты толып жатыр ғой енді. Озбырлыққа дейін, адамның қанын мойнымызға жүктеуге дейін неше түрлі зұлымдықтың түрі бар, иә? Олай болатын болса, біз уәдемізде кейде тұра алмай қалып жатамыз. Немесе тұра алмай қалып жатқан адамдар бар. Мен айтар едім, тектілік содан басталады, яғни уәдеде тұрушылық. Әуел баста жаратушыға берген уәдесінде тұра алған адам, мен текті адам. Немесе мүмкін емес, біз періште емеспіз ғой. Қателік жасауымыз мүмкін, бірақ сол Раб, жаратушы, тәрбиеші бізге не мүмкіндік берген ғой? Қателік жасадың ба? Кешірім сұра, біреудің ақысын жеп қойдың ба? Кешірім сұра, қайтадан ынтымақтас, ауызбіршіліктің жолын ізде деген сияқты. Тәубе, тәубе, тәубенің есігін ашып қойдым деген. Сол жолда жүретін адам текті адам. Немесе Абай атамыздың ғылым таппай мақтанба деген әдемі өлеңі бар. Көпшілігін жатқа білеміз оны мектеп партасынан бастап. Толықтай болмаса сол жерде адам болам десем, мынандай-мынандай қасиеттерге ие бол. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ, ысырапшылықтан аулақ бол. Талап, еңбек, терең ой, манағы менің айтқан. Қанағатпенен рахымды бойыңа сіңір дейді. Міне, нағыз адам деген сол. Текті дегеніміз. Осы қасиеттер соңында жүрсек, осыны бойымызда дамытуға тырыссақ, сол тектілікке ұмтылу деп ойлаймын. Уәдемізде тұру, уәдемізде тұруға ұмтылу. Әуел баста берген уәдемізге. Яғни тектіліктің тамырлары осылай тамырланып кеткен. Ал қанмен келетін тектілік, ол тек қана тектіліктің бір ғана тармағы. Түсіндіре аламын ба? Енді зере жаңа айттыңыз ғой, текті аналарымыз болған деген сияқты. Иә, біздің қазақ тарихында өте мықты, өте текті аналарымыз болған. Мәселен, Зере әжеміз деді. Оның есімін естімеген адам жоқ, кемде-кем шығар деп ойлаймын. Абай біздің рухани төлқұжатымыз ғой жалпы. Қазақ десек, Абай есімізге түседі деген сияқты. Сол Абайды, Абайға даналықтың бастауы болған, даналықтың жолын ашқан дәніккен Зере әжеміз. Енді оны тереңдеп көп айта беру ол өзінше бір мақаланың кітаптың жүгі, бірақ бір ғана сөйлеммен түйіндеуге болады. Зере әжеміз өте парасатты, өте байсалды адам болған. Ертегімен немерелерін тәрбиелеген, тіпті Абайға берген тәрбиесі туралы бар, иә, хабардармыз. Оған дейін Зеренің мынандай айтатын сөзі бар. Мен дейді Құнанбайды, яғни Абайдың әкесін, өзінің баласын бір күнде дәретсіз емізген емеспін дейді. Баламды емізетін кезде омырауымды жуып, бісмілләмді айтып, содан кейін барып емізгенмін дейді. Ойлаңызшы, бісмілләмді айтып, дәретімді алып дейді емізуде. Енді мысалы үлкен әулие ғұламалардың өмірін оқып отсаңыз, аналары тек қана емізу процесінде емес, жалпы дәретсіз аяқ баспаған адамдар бар. Солардан туған балалар әулие дәрежесіне жеткен. Біз ұмтылатын биік осы болу керек, бірінші. Яғни Зере әжеміздің тектілігін тек қана осы сөйлеммен түйіндесек жеткілікті деп ойлаймын. Бопай ханым дедіңіз, Бопай хан жалпы тарихи мәліметтерді көп қарауға болады. Жалпы қазақ тарихында екі Бопай бар. Біреуі Қасым қызы Бопай, Кенесары ханның қарындасы. Ол қолбасшылығыменен, өжеттілігімен тағы да қол бастаған кәдімгідей 19-шы ғасырда ғой. 600-дей дейді ғой, адамды жейіп, жауға қарсы шапқан Бопай анамыз. Бұл бір, екіншіден халықтан зекет жинаған, финансист деп айтуға болады ма? Сондай. Бұл бір Бопай анамыз. Екінші Бопай ханым, ол
мынау батыс жақтан шыққан Әбілқайыр ханның әйелі. Ол туралы мәліметтерде өте көп кездеседі. Оның мықтылығы ол дипломат болған. Саясаттанушы деп айтуға болатын шығар. Саясаткер, мемлекет қайраткері. Орыстың тілін жақсы білген, бірнеше тіл білген деп айтылады. Орыстың тілін жай әшейін күнделікті тұрмыстық дәрежеде емес, кәдімгі орыстың патшайымына сол кезде хат жазатындай дәрежеде білген, елдің мемлекеттің мәселелерін шешіп отырған. Ойлаңыз, осындай текті әйел. Сосын өзінің баласы, күйеуінен өзінің баласы Нұралының хан сайлауына ықпал еткен әйел. Сосын ол кезде мынандай нәрсе маңызды, мысалы, елдік мәселені шешетін мөр. Тек қана белгілі адамдардың, яғни ел басшысының қолында болған. Сол мөр өзіне тиесілі мөр болған. Бопай анамыздың. Осындай қысқа қайырсақ жетеді шығар деп ойлаймын осы мәселелердің өзі. Одан кейін мысалға, Бопай ханым туралы, осы екінші Бопай ханым туралы мен біраз оқығам негізі көркем әдебиет. Әбіш Кекілбаевтың Үркер, Елең алаң деген романдары бар. Қазіргі жастарымыз оларды оқи ма, білмеймін, қалың классика. Сол жерде Бопай ханым туралы айтылып кетеді. Содан кейін Роза Мұқанова деген жазушы апайымыз бар. Мәңгілік Балабене деген пьеса бар ғой. Көргенсіздер ма, білмеймін. Көп қойылды осымызға Әкем театрда, Әуезов театрында. Сол Роза Мұқанованың Бопай ханым деген драмасы бар мысалы. Оны көруге болады, театр жақсы көретіндер. Одан басқа осы жақында ғана өткен аптада ғана ғой деймін, Маржан Ершу деген бір қазақтың мықты ақын қызы бар, атыраулық. Өзім танимын ол кісіні қазір Астанада. Бопай ханым деген поэмасы шықты жақында ғана. Өзім оқыған жоқпын, бірақ мықты поэма екендігін сенімдімін. Сосын Мәди Айымбетов жазушы ағамыздың романы бар Бопай ханым деген. Көрдіңіз ба? Көркем әдебиетте өте көп суреттелген, бейнеленген. Яғни ол мықты болмаса, оның өзінен кейінгілерге беретін үлгісі болмаса, осыншалықты қалам тербемес еді деп ойлаймын. Өнер әйттері. Абділдаға келетін Айғаным дедіңіз ғой. Айғаным да мықты текті аналарымыздың, әжелеріміздің бірі, Шоқанның әжесі деп танимыз. Ол менің түсінігімде, менің қабылдауымда әжелер институтының бір, жалғыз өз бір әжелер институты сияқты елестейді. Айғаным анамыздың да жаңа текті дейтініміз, өмірбаянына қарасаңыз, әкесі Сарғалдақ, Айғаным Сарғалдақ қызы Бұхарада оқыған. Әулетекті адам болған деп айтылады. Бұхарада медреселер ол кезде мақты қазіргі заманның ең университеттері болған ғой. Айғаным әжеміз қоғамдық саяси процестерге өте белсенді араласып отырған, қоғамдық активист деп айтуға болады. Сосын айтпақшы, одан да мақтысы ол күйеуі өлгеннен кейін Қазақтан хан сайланған бірінші әйел. Көп уақыт хан болмайды, бірақ дегенмен хан сайланған, одан кейін аға сұлтандық атқарған. Мінекей Айғаным ханым жалпы Қазақтың тарихында өз бетінше билікке қол жеткізген өз заманының қаһарманы, қайраткері, ел басқарған әйел. Енді тектілік қой. Осылардың бейнесіне қарап отырып, енді қазақ әйелдерінің эталоны деп айтуға болады ғой бұл кісілерді. Әженің, ананың, мемлекет қайраткерінің, білімді әйелдің қарасаңыз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, барлық істі бірден алып жүруге бола ма? Барлық деп айтуға болмайды, бірақ бір шама істі өзінің бейімділігіне, қабілетіне, қарымына, мүмкіндігіне қарай алып жүруге болады. Ол енді әйелдің маңдайына жазған тағдыр ғой деп ойлаймын. Әсіресе қазіргі қоғамда. Мен тек қана үйдің шаруасын істеймін деп отыру қиын ғой, әртүрлі жағдай бар. Ділда деген, Ділда анамыз ол Абай атамыздың бірінші әйелі, иә. Менің көзімде Ділда ана жаңа Фатима анамыз сияқты шыдамдылықтың, төзімділіктің символы, салмақтылықтың, байсалдылықтың символы ретінде елестейді. Абайдың алты баласының анасы. Басқаларын былай қойғанда тек қана Әбіш Әбдірахман жастай қайтыс болып кететін ұлы бар ғой. Мысалы, соның тәрбиесін өзін алған кезде қараңыз, ауылдан шыққан бала жан-жақты білімді. Абай ата Әбіш марқұм болғанда өзі Әбішке деген, Әбдірахманға деген бірнеше өлеңі бар ғой, сонда айтатыны бар. Жасқа жас, ойға кәреді дейді.
Тағы да ойға келіп тірелдік, көрдіңіз ба? Яғни өзінің жасы жас, бірақ ойы кәрі болады, яғни терең ойланады. Үлкен адамдарша ойланады. Иә, дәл солай. Терең ойға телінудің маңызы барлық жерде көрініс табады. Күшті. Терең ойлауды үйренуіміз керек. Яғни жалпы тектіліктің символы болған, эталоны болған аналарымыз осындай. Енді Құранның кейбір аяттарымен әрі қарай тереңдетуге болады. Мысалға, Қалам сүресінде, Хумаза сүресінде қазақша түсіндірмелерін оқыған кезде, маған сол кезде тектілік емес, тексіздер кімдер туралы айтылады. Мәселен, ақиқатты мойындамайтындар, өз сенімінен, яғни біреуді өз сенімінен баз кешіп, өзіне бағындыруды қалайтындар, ант бергіштер, уәде бергіштер, бірақ уәдесінде тұрмайтындар, жаңа айттым ғой, үнемі жақсылықтың алдын кес-кестейтіндер, шектен шыққан күнәға бешесінен бататын залымдар, қатыгез озбырлар, дәулетті әрі әулетті болса да әділетті жолмен жүрмейтіндер деген сияқты тексіздің сипаттары айтылады. Енді осы сипаттардың барлығының антонимі тектілік. Күшті. Сонда жалпы тектілік деген ол мінез деп айтсақ болады ғой, тектілік, парасат, пайым деп айтсақ болатын секілді. Тектілік деген мінезді де қамтып кететін сияқты. Мінез, парасат, пайым бәрін ішіне қамтып кететін кең көлемді ұғым деп айтар едім. Иә. Бұрын саға айтады ғой аналарымыз, текті жерде жасы айтын кетіңіз ғой тоже. Текті жерге келін бол деген сияқты әңгімелер. Бұрыннан түсінбейтін едім жалпы тектілік деген не. Қазір бір үлкен көлемде ашып, өте күшті бір анықтама берілді. Көп-көп рахмет жауаптарыңызға. Енді менде мұндай сұрақтар дайындап келген едім. Дегенмен қазір сұраудың өзі бір артық сияқты, оның алдындағы жауаптар жауап беріп қойған секілді, бірақ дегенмен дайындап келгеннен кейін сұрай берейін. Жалпы қыз баланың рухани дамуы дегенді қалай түсінесіз, және қыз бала не үшін даму керек? Кейде болады бізде дамуыңыз келіп тұрғанда не үшін деген сұраққа жауап бере алмай қалады ма? Сол үшін мынандай бір орысша айтқанда бір тормозить ету бар да. Сол үшін не үшін деген сұраққа көбінесе бір бағыт керек па, бізге сол сұраққа жауап керек па? Жалпы сол мәселенің түйіні сол не үшін. Кез келген мәселеде не үшін деген сұраққа жауап таба алсақ, біз жолымыз жақсы болып кетер еді негізі. Мен ойлаймын, жалпы даму деген өзгеріс, серпіліс, прогресс қой. Рухани даму тек қана қыз баланың емес, жалпы рухани даму бәрімізге керек. Не үшін керек? Рухани мүгедек болып қалмау үшін керек. Рухани мүгедек. Физиологиялық түрде мүгедек адам не істейді? Белгілі бір, мысалы, ағзалар жұмыс істемейді, мысалға, шектеледі деген сияқты. Рухани мүгедектік физиологиялық мүгедектіктен әлдеқайда адамға зардабын тигізетін мүгедектік. Сондықтан қайталап айтам, ойлап үйрену керек. Бұл мен моттом сияқты болды ғой. Ойда тереңдеуді үйрену керек. Сосын мынандай нәрсе бар. Ойлау үшін әрине ойды кеңейту үшін адамның сөзі қорында бай болу керек. Ол қалай байыды? Кітап оқу арқылы. Мен мынандай тенденцияны байқаймын кейде. Тағы айталып айтамын, көпке топырақ шашпаймын, бірақ бар осындай. Ислам туралы білім алам деп тек қана діни әдебиеттерге беріліп кету, немесе салт-дәстүр деп тек қана салт-дәстүрге қатысты кітаптарға беріліп кету, тек қана сол дұрыс деп ойлау, бұл дұрыс емес. Немесе қазіргі трендтегі мотивациялық әдебиеттер соған беріліп кету, тек қана мотивациялық әдебиетті оқи берсең әуе болып кетесің негізі. Сондықтан осылардың арасында бір баланс сақтау керек. Ойда тереңдеу үшін бұл бір. Онан да маңыздысы жалпы мен кіммін деген сұраққа жауап іздеу керек. Рухани даму меніңше осылай. Оған ой түрткі болатын, тағы да Шәкәрім атаның бір өлеңінде айтады. Келіп қайдан, барам қайда, не қылғаным болар пайда. Қалам ба мола боп сайда деген ой тырнаған көңіл дейді. Тағы да ойға келдік. Көрдіңіз ба? Яғни адам осы сұрақты өзіне қою керек. Қайдан келдім, қайда бара жатырмын? Осы баратын соңғы нүктемменен
келген ал әуелгі нүктемнің арасында не қылғаным болады, пайда болады маған, пайдалы болады. Міне осы сұраққа жауап іздеу рухани дамудың тетігі деп ойлаймын. Ал жаңа айтқаным сияқты, мына айттық қой, қыз баланың қоғамдағы рөлі. Қоғамның жартысы қыздар, жартысы қыздардың тәрбиесінен, қыз-келіншектердің тәрбиесінен өтетін. Олай болатын болса, қыздарға категорически рухани дамымай қалуға болмайды. Рухани даму сол үшін керек. Күшті. Енді бізде келесі айдар, оқырмандар сұрақтары. Бізде Telegram каналда сіздің келеріңізді жазған едім. Сол кезде бірнеше сұрақтар келді. Және бір 2-3 сұрақ, 2-3 адамнан бір сұрақ келді. Да? Ол мұндай. Сіздің осы адамзаттың асыл тәжі кітабы туралы бір қызық оқиға айтып бере аласыз ба дейді. Және дейді, кітаптың презентациясына бір таксист апарып тастаған деген оқиғалар көп естідім дейді. Мен бірақ бірінші рет осы оқырмандардан естіп тұрмын. Енді бір оқырман осы кітап презентациясына жандай сахабалар қатысқан дейді. Оны сізді осындай оқиғаларды өзіңіздің аузыңыздан естігісі келеді екен. Әй, оқырмандар-ай деймін. Менен бұл сұраққа кішкене қаттырақ жауап берсем, тыңдаушыдан кешірім сұраймын. Қазір қызық қуатын заман емес жандар. Жалпы мұжизалар пайғамбарымызбен бірге бітті. Бұл бір. Кереметтер кезеңі болған бір кезде, әулелер, осы қазақ таласының өзінде не бір суды теріс ағызған, жыланды орында ойнат жіберген деген, өзеннің үстінен жаяу жүріп өткен деген, е? Олар болған оқиғалар. Сол кездегі қоғамның, сол кездегі әлеуметтің даму үшін, жаңағындай рухани даму үшін сондай жайттардың, сондай жағдайлардың болу керек болды, Алла Тағала соны қалады, көрсетті. Қазір де арамызда бәлкім ақ белді, таза көңілді, жүрегі таптаза, керемет тақуа, мұттақин адамдар болуы әбден мүмкін. Бар деп сенемін. Олардың басынан жаңағы сіз айтқан сияқты ғажайып оқиғалар өтіп жатқан болуы мүмкін. Қазақта бар ғой, түсінде аян беріпті деген сияқты. Әбден мүмкін. Бірақ ол ондай жайттар болып жатса да, ол жаратушымен арадағы сыр, құпия. Түсіндіңіз бе? Құпия болып қалған дұрыс меніңше. Егер оны ондай жайттар басыңыздан өтіп жатса, біреумен бөлісу, тіпті ең жақыныңмен бөліссе де, ол оның көпке тарағаны орынды емес деп ойлаймын. Түсіндіңіз бе? Өткен қазақта сөз бар. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге жайылады дейді. Бұл сондай бір әдемі бір ерекше жағдай болғандықтан бұндай әңгімелердің жалпы бұндай тақырыптарда әңгіме айтқанды мен құптамаймын. Маған ұнамайды бұндай сұрақтар. Бәлкім болса болған шығар. Сондай оқиға. Бірақ оның дәл қазір соны білудің кімге қандай пайдасы бар? Кімнің рухани дамуына әсер етеді? Кімге білім болады? Ол кімнің ойда тереңдеуіне әсер етеді? Ол біреудің басынан өтті ғой, өткен болса. Мысалға. Сондықтан аса ондай жайттарға қызға берудің пайдасынан көрі зияны көп болатын шығар деп ойлаймын. Яғни біліміңіз, иманыңыз артпайды одан. Мысалға айтайын, керемет керек болатын болса, әулелер көрсеткен сияқты. Мұжиза керек болатын болса, ал Құран тұр ғой алдында. Дұрыс па? Пайғамбар салауатының өмірі тұр. Оның барлық детальдары мен оның мұжизалары тұр. Таңғалу керек болса, мысалға, әрбір сәт сайын, секунд сайын демалып беріп жатырмыз. Ал сізге мұжиза. Алланың құдіретіне тереңдеу, сізге рухани дамуыңызға бір үлес болып қосылатын болса, осындай жаттады. Әсіресе мысалы соңғы 2 жылда пандемия деген әртүрлі мысалы ковидпен, ана індетпен алысып жатырмыз ғой. Тыныс алып берудің қаншалықты Алланың берген нығметі екендігін түйсінген шығармыз деп ойлаймын. Міне мұжиза керек па, сізге ғажайып керек па? Міне осындай нәрселерді ойлау керек деп ойлаймын. Яғни таңның атуы, күннің батуы, қардың жауы, жауын шашының түсуі, жүрегіміздегі тыныштық, дәл бүгін осы отырған жайбарақат отырысымыз, аспанымыздың бейбіт болуы,
Кешегі қаңтар оқиғаларында не істедік? Мәселе. Міне осының барлығы асқазанымыздың қорытып жатуы, тіпті кешірім сұрап айтамын, ол сөзде ұяттық жоқ. Әжетханаға баралыңыз. Мұжиза сізге, ғажайып сізге. Сондықтан мен яғни осы жайттардың барлығында Алланың қаншама сыпаты, есімі, құдіреті көрініс табады. Дұрыс па? Иә. Терең ойлану үшін осы жайттарды ойлау. Дым болмаса, дым таба алмай қалсаңыз, айнаға қараңыз. Мысауыр Алла, бәрі Алла қандай пропорциямен жаратқан? Жәмил Алла, иә. Иә, Жәмил Алла. Шедевр қылып жаратқан емес. Қараңыз сізге ғажайып керек болатын болса. Әншейін бір күнәһар бір пенденің басынан осындай бір ғажайып өтіпті, бір көріпті, бір таксист келіпті деген әңгімелер болса болған шығар. Мен оны айтып ештеңені былай детальдарына кіргім келмейді, бірақ сондай жайт болыпты, біреу бір нәрсе сезіпті дегеннен біз ешқандай да алға қадам баса алмаймыз. Сондықтан осы сұрақтарға құрметті оқырман, мен дұрыс түсінетін тыңдарман, мен дұрыс түсінетін деп ойлаймын. Осындай сұрақтарға нүкте қоюымыз керек біз. Түсініңіз бе? Бұл білім үйрену тежейтін өте қауіпті құбылыс деп ойлаймын. Кейін ақылды тарылтатын. Иә, дәл солай. Иллюзияларға беріле бермеу керек жауапты жағын. Біреудің басынан өтті ма? Өтуі мүмкін. Пайғамбарды көруі мүмкін, сауысырамды адам, сахабаларды көруі мүмкін. Жаңағы сияқты терең ойға кірген сайын жүрекпенен, рухтың сатысымен жоғары көтерілген сайын неше түрлі ғажайыптарды басынан өткеру мүмкін. Мүмкін. Оралхан Бөкейдің бәрі де мүмкін деген шығармасы, бәрі де мүмкін бұл өмірде. Ол өзімізге байланысты. Бірақ анау анандай дейді дегенменен әңгімелерді қызықтап жүре беру ол дұрыс емес. Жұрттың баласы Марсқа шығып атыр. Басқа галактикалар зерттеп атыр, Марсқа турист жіберіп атыр. Ал біз не істеп отырмыз? Пәлен кезде пәленше болыпты, пәлен дейді. Дәл сондай оқиға болса да, оның соңынан ерген дұрыс емес. Сондықтан бұл сұрақты бұдан кейін ешқандай оқырман маған қоймайды деген үміттемін. Иә. Бұйыртса, иә. Рахмет сондай ашылып, ақтарылып жауап бергеніңізге. Шынымен де, егер ғажайып керек қажет болса, жай ғана айнаға қарау керек сияқты. Келесі сұрақ, мындай сұрақ келіпті. Пайғамбарымызға саллаллаһу алейхи вассалам махаббатты қалай арттырамыз дейді. Ой, өте үлкен, өте кең көлемді. Бұл бір бөлек подкаст керек. Оған бір емес, бір жыл бойы подкаст жасасақ та бітпейтін шығар деймін. Өте терең тақырып, бірақ өте әдемі тақырып. Адамның жүрегін бір шуаққа шомдыратын сондай сұрақ негізі. Жалпы мынандай жайттар айтылады. Тыңдап жүрген тыңдармандар, оқып жүргендер де біледі шығар. Жалпы махаббаттың төрт түрі деген жайт айтылады. Махаббат әуелі Аллаға, жаратушы, одан кейін пайғамбарға, одан кейін сахабаларға, содан кейін мүминдердің бір-біріне деген күшті махаббаты. Сүю, яғни Алланы сүю, ол иманның ақысы деп айтылады. Пайғамбарды сүю, ол Алланың ақысы. Неге Алланы сүю иманның ақысы? Адам Алла бір және бар деп тәухидке сенгеннен кейін сен оны жақсы көргеннен кейін сенесің оған. Сол махаббат. Иә, ол Алланың ақысы. Солай жақсы көріп барып сенуіміз керек. Жақсы көрмейтін, кешіріміз жек көретін адамға, сен адамға немесе затқа сенбейсіз ғой. Иә, сіз оған қарамайсыз да. Иә? Сондықтан иманның ақысы ол. Яғни сіз әрбір иманды адам Алланы сүю хақ, әрбір иманды адам. Бұл бір. Екінші, Расулулланы, яғни пайғамбарды сүю, ол Алланың ақысы. Себебі Құранның аятында айтады Алла Тағала: "Егер мені сүйсеңдер, менің елшімнің ізінен еріңдер" дейді. Жалпы мағынасы осындай. Олай болатын болса, Алланы сүйген адам пайғамбарды сүю керек. Бұл сахабаны сүю, ол пайғамбардың ақысы. Манадан бері бірнеше хадистерге тоқталып өттік қой, сол сияқты, яғни олар менің аспандағы жұлдыздарым сияқты деген секілді, иә, мысалға. Немесе жаңағы 23 жылдық пайғамбарлық ғұмырды қарайтын болса, ислам тарихын, сахабалардың қандай шыңыраудан, қандай өзгеріске енгендіктеріне, олай болатын болса, олар жол жетекші ретінде пайғамбар тұр. Сондықтан сахабалар сүйу керек. Одан кейін мүминдердің бір-бірін сүйу, ол исламның ақысы. Егер мүминдер бір-бірін, мүминнің жүрегінде махаббат болмайтын болса, мейірім болмайды.
Ал мейірім жоқ жерде исламнан сөз ету тіпті дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан жалпы пайғамбарды сүю, пайғамбарға деген махаббатты қалай арттырамыз деді осы сұрақ. Пайғамбарды сүю, пайғамбарға деген махаббатты арттыру ол мәуліттен, жаңағы тек қана белгілі бір түндермен, бір жұманың күнімен деген сияқты шектелмейді. Ол немесе Рамазанмен бітіп қалмайды. Ол өлі өлгенше үнемі адамның ішінде жанып отыратын, жанып, жонып, арттырып отыратын махаббат. Енді қараңызшы, жалпы пайғамбарға деген махаббатты былай түсіну керек. Ол бір ұйытқы сияқты. Бір қасық ұйытқыны бір шелек сүтке саласыз, бір шелек қатық аласыз, айран. Олай ма? Немесе бір шымшым ашытқыны, дрожжи, бір шара, бір табақ ұнға саласыз, бірнеше есе көп қамыр аласыз. Яғни пайғамбарға деген махаббат бізге кез келген, яғни махаббатты арттыру үшін оның жаңағы ашытқысы, оның ұйытқысы пайғамбарға деген махаббат. Әуелі осыны түсінуіміз керек. Пайғамбарды сүйген адам, пайғамбарды сүйуге ұмтылған адам ол ізгі адам. Одан жамандық келмейді ондай адамнан. Бірінші осыны біліп алуымыз керек. Бұл бір мысалы ең соңғы пайғамбарымыз опат болардан аз уақыт бұрынғы исламның Меккенің алыну оқиғасы бар ғой. Сол кезде көп әскерлер лек-легімен, топ-тобымен өтіп атады. Сол кезде осы өтіп атқан сол суретті, сол оқиғаны сырттай пайғамбарымыздың көкесі Әзеті Аббас, оның қасында Әбу Суфиян бақылап қарап тұрады. Әбу Суфиянның пайғамбарлық басталған күннен бастап пайғамбарымызға жасамаған зұлымдығы жоқ. Есіңізде бар болатын болса. Бірақ соңында Меккенің алыну сәтінде ол алдымызға сахаба ретінде шығады. Көрдіңіз ба? Сол кезде Әбу Суфиян қатты таңғалатыны бар. Әзеті Аббасқа айтады да, мынау кешегі бір-бірімен тайталасып, бір-бірімен бақталасып, бірін-бірі өлтіріп, бірін-біріне соншалықты дұшпандық жасап жатқан мынанша тайпа, мынанша ру қалай бір сапта кетіп бара жатыр? Бұның себебі сыры не деген кезде Әзеті Аббастың жауабы бар. Пайғамбарға деген махаббат. Яғни пайғамбарға деген махаббат әлемді өзгерте алады. Әркімнің өзінің әлемін өзгерте алады. Сондықтан кішкентай балаларымыздан бастап, кішкентай кезімізден бастап негізі пайғамбарға деген махаббатты егу керек. Ол бәлкім пайғамбар деп оның есімін беріп сүннет деген сияқты терминдерменен басымыз толтыру емес. Оның ізімен жүре отырып, ол істе мысалы қандай ізгілік жасады? Пайғамбарымыз не істеді мысалы? Далада қалған мысыққа қамқорлық жасады ғой. Иә? Мысалы, жетімнің басынан сипады ғой. Кішкентай балалармен ойнады ғой. Бала болып, баламен бала. Міне, осыны істеген кезде ақырын-ақырын белгілі бір жасқа келген кезде оның астарында сол жатқандығын, әрине өзіміздің қазақ рухани тамырларымызбен біріктіре отырып әрине, оны түсіндіру оңай болады, немесе адамның оны түсінуі оңай болады. Енді сахаба айтады да, негізі жалпы сахабалар, махаббат жалпы мұра жолымен келді дейді. Пайғамбар бізді жақсы көрді, пайғамбардың жүрегіндегі махаббат шексіз махаббат болды дейді да. Сол махаббат жаңағы дрожжи сияқты, ашытқы сияқты түсті. Біз 23 жылдың ішінде осындай адам танысыз өзгердік дейді мәселен. Мен қысқартып айтып жатырмын. Айтуға тырысып жатырмын, уақыты көбейіп кеткен сияқты. Енді мына нәрсені ескере жүруіміз керек жаңағы. Пайғамбарға махаббатты қалай арттырамыз деген сұрақтың меніңше субъективті жауабы. Адам, егер сіз бұл жерде бұны сұрақ қойып тұрған адам, мен пайғамбарды жақсы көремін, бірақ арттырғым келеді деп тұр ғой. Жақсы көрген адам жақсы көргеніне ұқсауға тырысады. Махаббатты арттырудың бірінші жолы осы меніңше. Яғни сөйлеуің, жүріс тұрысың, отырысың, жатқаның, күнделікті тұрмыстағы жасайтын әрекеттерің, мінез құлқың, парасатың, пайымың, адамдармен қарым қатынасың осы мәселелерге мән берсең пайғамбарға деген махаббатым артады. Яғни менің пайғамбарым қалай болса не істейтін еді деген сұрақты қою керек үнемі өзіңе. Мысалға қарапайым әріптесіңмен кішкене бір нәрсеге сөзге келіп қалдың, кикілжің болды, пайғамбарым болса не істер еді? Тез шешіледі мәселелер. Отбасында да солай.
тіпті мысалы ана ретінде балаларымызға солай ашуланамыз ғой кейде ұрсамыз иә мысалы немесе автобуста кетіп бара жатсың біреу қағып кетті не істеуім керек мысалы мен Дамира ретінде емес пайғамбарымыз емес яғни егер оны әдет ретінде қалыптастыра алсақ жақсы бірақ бірден бола қалмайды ғой иә кішкентай кішкентай атомдық әдеттерменен осындай мәселеге ден қою керек деп ойлаймын бұл бір ол жерде әрине бұны ден қою үшін пайғамбар ғұмырымен егжей тегжейлі танысуды жалғастыру керек пайғамбарым қандай бала болған пайғамбарым қандай әке болған пайғамбарым қандай күйеу бала болған пайғамбарым қандай ата болған пайғамбарым қандай көрші болған пайғамбарым қандай қолбасшы болған қандай дос қандай ұстаз қандай шәкірт болған қандай өгей әке болған қандай қайната болған мысалы әркім өзінің рөліне қарай пайғамбардың жалпы осы жан жақты қырынан танысуға тырысу керек сол кезде сен ұқсауға тырысасың да білмесең қалай несіне ұқсайсың сен мысалы қазақта сөз бар ғой танымасын сыйламас деген танымайтын адамды сыйламайсың жақсы көрмек тану керек таныған сайын саған ол жақсы көретін жақсы қырларын көре бастайсың бұл бір екінші жақсы көр кім кімді жақсы көрсең соның ізінде жүресің яғни жаңағы пайғамбарды жақсы көремін деп отыр сұрақ қоюшы тыңдарман соның ізімен жүру ол яғни сүннетін ұстану деген сөз ғой мәселен пайғамбардың көп оның қырлары иә көп қасиеттер көп мысалы қолымыздан келетінін ақырын ақырын жасау әсіресе менің минусым не болатын болса мысалы мен тәкаппармын деп ойлаймын иә осы сөйтіп қоя беремін адамдардан өзімді кішкене өзімшілдігім ұстап кете береді өзімді үстем сияқты көріп тұрамын деген өзімнің сол минусымды білсем кем тұсымды сол тұсымнан шабуылға шығуым керек қой өзіммен яғни ал пайғамбарым ше ол өте кішіпейіл болды иә меккені алған кезде сәттегі бейнесі бар ғой сиярда айтылады иә анау ерге кішіпейілгі соншалықты маңдайы неге тиді яғни бүйтіп марқайып кірген жоқ ол меккеге сонша жылдан кейін түсіндіңіз ба енді осындай нюанстарды ұстап алу керек та сонымен жұмыс істеу керек сосын тағы бір жолы махаббатты арттыруды мен пайғамбарымды жақсы көремін олай болатын болса оның жақсы көргендерін де жақсы көруім керек ол кім ол әзіреті хадиша ол кім өйткені пайғамбарымыздың хадисі бар алла тағала мені хадишаның махаббатымен ризықтандырды деген яғни жақсы көрген ғой жақсы көрген өле өлгенше хадиша анамыздың өзінің көзі кетсе де оның артында қалған туыстарына достарына өле өлгенше не істеген қамқор болып жүрген қарым қатынасын үзбеген бұл бір екінші мысалы әзірет айша анамызға қатысты тағы да хадисі бар бір жаңылмасам Амр ибн Ас есімді сахаба болу керек бір өзі жаңа мұсылман болған шайқаста қолбасшы қылып сайлайды оны пайғамбарымыз сол шайқаста жеңіп келеді ғой сөйтіп масайрап келіп мақтау естігісі келеді иә пайғамбарымыздың алдында сол кезде сұрайды ғой я расулалла сен адамдардың ішінде ең қатты кімді жақсы көресің ең сүйіктің кім дегенде пайғамбарымыз әзірет айша дейді әрі қарай жоқ әйелдер ғана емес ер кісілер де деген кезде айшаның әкесі деп солай ары қарай жалғастыратыны бар енді міне осыдан көреміз пайғамбарымыз айша анамызды жақсы көрген олай болатын болса біз айша анамыздың ғұмырына енуді жолын қарастыруымыз керек әзіреті әлиді сахабалардың алдында шығарып тұрып бір күні қолын бүйтіп ұстап көкке көтеріп тұрып айтады әли менен мен де одамын яғни олай болатын болса кім мені жақсы көрсе әлиді де жақсы көрсін дейді әли менен фатима анамыздың баласы өзінің немерелері хазірет хасан мен хусейн туралы да соны айтады хасан менен мені жақсы көрген адам хасанды хусейнді жақсы көрсін деген хадистері бар бұл ең атақтылары тек қана адамдар емес қой пайғамбарымыз жақсы көруді жақсы көрді махаббатты жақсы көрді пайғамбарымыз мейірімді жақсы көрді пайғамбарымыз ізгілікті жақсы көрді жақсылық жасағанды жақсы көрді біреумен бөліскенді жақсы көрді жомарттықты жақсы көрді көрдіңіз ба олай болатын болса пайғамбардың білім алуды жақсы көрді жақсы көргендерін жақсы көру керек сосын жаңа бағана айттық қой мүминдердің өзара махаббаты деген бір махаббаттың түрі деп осы жерде мынау хадисті айтқым келеді пайғамбарымыз дүниеден өтерге жақын бір уақытта бір кішкене науқастанып мазасы болмай жүрген күні бір күні кешке қарай қас қарая дейді қасындағы бір сахабаға айтады да мені бахи мазарлығына ертіп барыңдаршы деп
қасындағы сахабалар сүймелеп ертіп барады. Сол кезде соған дейін шейіт болған өмірден өткен біраз сахабалардың басын аралап шығады да мазарын. Ең соңында қателеспесем Фатима анамыздың, Әзет Әлидің анасы бар ғой, Әбу Талибтің көкесінің әйелі. Фатима анамыздың зиратының басында тұрады да, сол жерде біраз ойға шомып отырып айтатыны бар. Мен бауырларымды сағындым. Сол жерде қоятын сұрақ, мен қысқа-қысқа айтып отырдым. Я Расулллах, біз қасында тұрған жоқпыз ба? Біз сенің бауырыңыз емес па? Деп айтатын еді ол қасындағы сахабалар. Сол кезде айтады, жоқ, сендер менің сахабаларымсыңдар. Яғни дос, жолдасым. Яғни менің бауырларым мені көрмесе де, маған иман ететін. Маған иман ететіндер. Сенің, оларды сен қалай танисың дейді әрі қарай, бір хадисте. Қиямет күні сен оны көрмесең, олар сені көрмесе деген секілді сонда айтады. Сенің дейді, бір табын жылтың болса дейді, бәрі сүріп қара, қап қара. Соның ішінде дейді, кейбіреулерінің маңдайын, аймаңдай болса, ақтаңба болса, яғни, сосын тұяғы ақ болса, сен соны көрмейсің ба дейді, сонша сүріп қап қара жылқылардың ішінде. Мен дейді, бауырларымды маңдайындағы сәждеменен аяғындағы дәреттің ізінен танимын деген. Яғни, не айтып тұр? Бізді сағынды ғой ол пайғамбарымыз. Бізді жақсы көрді ғой. Олай болатын. Көрмесе де жақсы көрді ғой. Мен не айтқым келіп отыр? Пайғамбарымыз бізді жақсы көрді, олай болатын болса, біз де бір-бірімізді жақсы көруіміз керек. Яғни, пайғамбардың жақсы көргенін жақсы көру деген. Түсіндіңіз бе? Яғни барлық адамзаттың бәрін сүй. Адамзаттың бәрін сүй. Бауыр деп деген Абай атаның сөзі осы жерде. Осындай мысал. Мысалдарды өте көп келтіруге болады. Сосын тағы бір нәрсені айтып өтейін. Жақсы көргенінің, яғни мен пайғамбарды жақсы көрем, оның жақсы көрмегендерін де жақсы көрмеуім керек. Сол арқылы мен оған деген махаббатымды арттырамын. Түсіндіре алдым ба? Пайғамбарымыз мәселен, енді адамгершілік қасиеттерді көп деп санауға болады, негативтерді. Одан бөлек мысалы, адам ретінде алатын болсақ, Әбу Джахилмен арасындағы қарым-қатынас. Әбу Джахил деп аталды, надандықтың әкесі, иә. Мысалы, бағана айттым ғой, Мәдинадағы Әнсар мұсылмандардан Сумайра анамыз екі баласын шайқасқа аттандырып тұрып, Әбу Джахил пайғамбар аман келмесе, мен сендерді көзім көрмесін деді. Көрдіңіз ба? Соның екі ұлы, шайқаста кейін шейіт болады мысалы, солар шайқас алаңына барған кезде сол майданда Әбу Джахил қайда деп сөйледі. Өмірінде көрмеген де оны. Бірақ не қылды? Пайғамбардың жақсы көрмейтінін, жақсы көрмеуді пайғамбарға деген махаббаттың белгісі ретінде жүректеріне орнықтырған. Сол сияқты бізде. Пайғамбарымыз нені жақсы көрмейді? Мана айттық қой. Тексіздік деп аталған сипаттар бар ғой. Еріншектік, жалқаулық, біреудің бірдеңе күту, кісінің ақысын жеу деген нәрсені жақсы көрген жоқсың. Соларға қарсы. Өзіміздің жалқауымызға қарсы күрес ашсақ, пайғамбарға деген махаббатымды арттыру ниетімен. Оның өзі махаббатты арттырудың бір жолы. Осы сияқты. Күшті. Күшті жауап, машалла. Бір сөзбе айтқан кезде, жалпы сөзбе айтуға келмейді бұл сұрақты. Бірақ жағы өте ұзақ. Иә. Бірақ мысалға біз мындай мысал, біз анамызды жақсы көреміз ғой. Не үшін? Себебі біз оны танимыз. Көзімізді ашқаннан бері оның әрбір қылығы, әрбір қай кезде ашуланып қалады, қай кезде қатты қуанады. Барлығын танимыз, сол танығанымыз үшін де анамызды қатты жақсы көреміз де. Сол секілді пайғамбарымызды махаббатты арттырсақ, оған деген білімді арттыру арқылы да махаббатымызды арттыра аламыз деген қорытынды келіп отыр. Одан кейін мындай сұрақ қойыпты. Бұл да бір өте ауқымды тақырып негізі. Бала тәрбиесіндегі сүннеттер қандай? Және балаға исламды қалай көркем жеткізуге болады? Мәссаған. Бұл туралы том-том кітап жазуға болады ғой, жан нұржан. Бірақ қысқаша енді сұрақ қойшыға құрмет ретінде қысқа қайырып өтейін. Негізі ана дүниедегі жұмақ деген кітап бар, кішкентай ғана, өз пышақтың қырындай. Сол кітаптың ішінде мен жалпы перзенттің сынақ екендігі, перзенттің ата-анаға аманаты туралы жалпы манада айтып өттік қой, кішкене пайғамбарлардың перзентімен сыналған пайғамбарлар туралы жалпы айтып өттік. Сосын Лұқман сүресі бар Құранда. Сол жерде данышпан Лұқманның өзінің баласына айтатын өсиеттері, ол жерде көбінесе қалай жаңағы руханиятқа, исламға баулу жөнінде. Мысалы, сол кітаптан кеңірек қарап шықса болады. Менің ұсынысым болсын.
Пайғамбардың, сүйікті пайғамбарымның сүннетіндегі бала тәрбиесі, немесе бала тәрбиесіне қатысты сүннеттер деген кезде, ол өте көп. Біз көбінесе мына күнделікті тұрмыстағы ұйықтау, тамақ жеу, үйге қалай кіру, су ішу деген сияқты әдептер жатталып қалған. Олардан басқа күнделікті өмірде аса мән бере бермейтін сүннеттері бар пайғамбардың. Былай қарасаң, өте қарапайым, бәлкім істеп те жүрміз, бірақ сол ниетпенен, сол ойменен, сол ықыласпенен жасау үшін. Мысалға, балаға, баланы еркелетіп атау. Әдемі қаратпа сөздерді қолдану. Мысалы, бұл біздің қазақта өте көп. Ботам, құлыным, құлыншағым, қозым, қошақаным. Сосын, мысалы, қазақтың маған өте керемет ұнайтын сөзі бар. Жалпы мен тілімізді қат жақсы көремін, байқаған шығарсың. Көшеден көсіл сөйлей алмай отқан кішкене шаршаңқылығымнан, бірақ өте жақсы көремін. Енді ол бір себебі, енді аналарда тыңдайды деп ойлаймын, бала тәрбиесін сұрап отқанына қарағанда, осы мәселеге тоқталып өтейінші. Тіл Алланың әрбір ұлтқа, халыққа берген ризығы, бөлек-бөлек берді. Аяттарда айтады ғой, біз сендерді бір-біріңді жақыннан танысын деп ұлттар ұлыстар ретінде бөліп жараттық дейді. Және сол ұлттар ұлыстардың өзіндік менталитетін берді, өзіндік географиясын берді Алла. Ризық әрқайсысы. Тіл солардың біреуі бірегейі деп айтылады. Ал қазақтың тілі ол шырайлы тіл. Оны білу керек. Мені мәселе кішкене мұңайтады. Енді кешірім сұрай отырып айтамын, мен кішкентай жас сіңлілерімнен, қыздарымнан қазақтың тілін, тілді қолдануда барған сайын кішкене жұтап бара жатқан сияқты болып маған. Жаңағы айтқан классиктерімізді оқымайды қазір жастар. Енді оны ішкін кесемнен оқуын керек деп кесіп, пішіп, міндеттеу әрине ешкімге ол ақымызға кірмейді, міндетімізге, бірақ мүмкін болса сол тілді байту мақсатында өзіне керегін функционалды тілді қолдану арқылы осыны үйренсе екен, осыған мән берсе екен аналар, қыздар. Өйткені білесіз ба, бағанағыдан бері айтып отқан рухани тәрбиенің мәйегі, рухани тәрбиені егетін ине, дәнек ол тіл, бір инструмент, және ол маңызды инструмент. Мен айт, бұл жерде ана тіл, бір халықтың тілі бір халықтан үстем, анау деген әңгіме емес. Яғни мен қазақ аудиториясына, қазақ тілді аудиторияға айтатын. Қазақтың тілін, шұрайлы тілді меңгеруге тырысу керек. Руханиятты алу үшін де меңгеруге тырысу керек. Барған сайын, мысалға, қозым деп айтпайтын аналар бар қазір балаларына. Оныңына не дейміз, зайка, майка, бірдеңке дегендер, мысалға. Неге айтпасқа? Ол оның астарында әдемі мән жатыр. Қандай мән жатыр? Пайғамбардың сүннеті да. Яғни балаға жақындықты сездіру өзіңнің Алла кесіп берген ана тілі, қазақ тілі деген инструментті қолдана отырып сезіну. Мен орыс тілділер туралы ештеңе айтпаймын, ешқандай айтуға ақым да жоқ деп ойлаймын. Жаңа осы тұрғыдан келгенде қазақта айналайын деген әдемі сөз бар. Айналайын. Олжас Сүлейменов деген ағамыз бар ғой, ақын ағамыз, иә, соның орыс тілінде жазған өлеңі бар. Айналайын, чудесное слово, жаль, что русский его не поймет, объяснит, я готов ему снова, только бедно звучит перевод, дейді. Шынымен де, ол айналайынды, мен қазір осын айтып отқан өзінде денем тітірген кетті, жаңа, айналайынды сіңіріп өскен бала, ол бір ізгіліктің дәнін сезіп өседі деп ойлаймын. Мен өзімнің алған тәрбиемнен айтып отырмын. Бізді әжелеріміз, әкелеріміз айналайынмен өсірді. Кез келген, мұны білмеймін, бәлкім елде жүрген кезде сезе бермейтін шығармыз, қазақ ортада жүрген кезде аса сезе бермейтін шығармыз, бірақ кішкене шетке шықшы, жазатайым бір қазақтың апасы көріп қалып, айналайын қазақ па, қазақсың ба десе, біттің сен сол жерде. Бұл ұлтшылдық емес, бұл басқа бөлінушілік емес, бұл бардың қадірін білуге шақыру, жаңыр бұтым. Түсіндің бе? Яғни сондықтан сол дәл жаңағы Олжас ағамыздың жаңағы несінде өлеңінің жалғасында айтады ғой, Сергей Есенинді мысалға келтіріп, қалай Сергей Есенин өзінің шаганесіне, шагане ты моя шагане деп қаратпа сөзді қолданған болса, ол аударуға келмейді, оның мәні сонда тұр ол дегенді.
Aynala Kazakhtın aynalayın da sonday. Sonuqtan aynalayın da öltürüp almayıqşı deyim. Artımdan erip kejatın kızlarıma, sinirlerime, kelinlerge aytatım sol. Yani aynalayın da sanalı türde jalgastırayıqşı. Paygambarın sünneti deyip niyet etinşi. Sınırınız bir sonday. Onu ondan başka tolıp jatır. Jarığım, közümün şırağı, şırağım, nurum, karağım, kanşama adem söz. Mınız paygambarın bir sünneti bala tarifesinde koldanatın. Ondan bölüp de balanı adem atpen, yani kişen erke etip aytuğa bolat. Onu biz paygambar Mısallahu Selam'nın Ayşe anamızdı erke etkinizde Ayş. Ол қазақшаға аударғанда Айша тай деген сияқты мағына келеді. Немесе Энесті ғой деймін, Үнейс деп, ол араб тілінің өзінің ерекшелігі ғой. Ал біздің қазақтың тілінде ол мысалға Жаннұржан, Жаннұртай, Еркетай деген сияқты, Ақеркем деген сияқты еркелетіп айтамыз ғой мысалға. Ақты қосып айтамыз, тайды қосып айтамыз. Міне осы жұнақтарды өлтіріп алмау керек бізге. Пайғамбардың сүннеті бұл. Сосын мысалы қарапайым нәрсе ғой, иә? Biz ата-әжелерімізден көрдік, бірақ кейінгілер кішкене азайып бара жатқан сияқты бәлкім мен қателесуім мүмкін. Мүмкін менің айналамда бар, бірақ бұрынғыға қарағанда өрісі таралып бара жатқан сияқты ол кішкене мұңайып қалам. Ол мына жастардың әсіресе жасөспірімдердің психологиясына да байланысты болу керек. Олар қазақшалап мындай баланы еркелетіп атсаң, мысалы, әсіресе өтпелі кезеңдегі жасөспірімдер айтқанын қаламайды мамаларының, папаларының сырттай, иә. Ондай еркелетіп кейбір есімдермен қошақаным деп атсам, мысалы, менің өзімнің қызым 13 жасқа келді. Сыртта мысалы ұялады, қысылады. Неге? Өйткені сол рухани дәнекті дұрыс бере алмай тұрмыз ау деп. Бірақ үйде айта бересің емін-еркін. Үйде айт дейді мысалы. Осының өзі жаңағы айтқан, жаңағы өрісі таралып бара жатқан сияқты деген сөзімнің мысалы. Бұл бір екінші мысалы бала тәрбиесі қарапайым сүннеттерден бастау керек. Мысалы бір сүннет мысалы адамдарға жақындығыңды жақын бол дейді сүннет. Жай ғана жақ. Мысалы мен сенімен ботам бірінші рет кездесіп отырмын, дұрыс па? Сен деп айтып отқаныма, сенге өтіп кеткеніме айыпқа бермей енді. Бірақ жақсы ниетпенен арамызда бір WhatsApp арқылы бір диалог болды да. Одан кейін көрген кезде білмеймін, мен сен жақын көремін. Түсініңіз ба? Сондай. Өйткені бір мүдде үшін бас қосып отырмыз. Дұрыс па? Осындай. Адамға жақындығыңды білдіру, ол сенің көршің болуы мүмкін. Мысалы, шелпек таратамыз, наурызда немесе басқа құрбанда береміз, немесе былайынша сыйлықтар береміз. Көшедегі балаға да рұқсат сұрап, әрине, ата-анасына мысалы. Жақындығыңды, адамдарға жақын болу және жақындығын сездіру сүннет. Балаңа да солай. Бізде ең үлкен проблема қазір мысалына көп қой, психология деген психологқа бару деген көп болып кетті қазір. Мысалы, сол жердегі ең үлкен көп естіп, уже құлағымыз жауыр бола бастаған проблема не? Ана менен бала арасында, әке мен қыз арасында проблемалар да, травма, травма. Неге? Неге жақын бола алмаған? Жақын болса да, бәлкім жақын болды, бірақ жақындығын көрсете алмаған, сездіре алмаған. Көрдіңіз ба? Міне, осының себеп салдары міне мынандай қоғамда кәдімгідей қордаланған проблемаға жол ашып отыр. Ал біздің пайғамбарымыздың сүннетінде ол өзіміздің қазақ рухани тамырымызда да бар. Көршімен көрші қалай еді? Ұялма, көрші қоңсал деп айтатын еді мысалы мақалдарымызда, иә. Неге? Жақын болу керек. Жақынын сездіресің. Үйіңде оны нелерде де көрініс табады, әсіресе жақын ауылдық жерлерде әлі де бар, бірақ бұрынғыдай көп емес ау деп ойлаймын. Мысалға біреудің үйінде той болайын деп жатса, көршілер ешқандай шартсыз, ешқандай қайтарымын күтпей келіп көмектеседі, ыдысын жуады, болмаса үй салайын деп жатса, асар жасайды, мал сойса келіп көмектеседі. Немесе егін ексе, алғашқы шыққан егінен кәусен сұрайды, немесе кәусен береді. Кәусен деген алғашқы алған егіннен, ол картошка болуы мүмкін, қауын болуы мүмкін, көршілерге бересің. Немесе сиырың туса, уыз бересің. Дұрыс па? Яғни жақындықты сездіру деген пайғамбар сүннеті. Дәл осы нәрсе отбасында, яғни бала тәрбиесінде, ана менен баласының арасында, әке менен баласының арасында болу керек. А бұның жарқын мысалдары пайғамбар ғұмырында өте көп кездеседі. Яғни осы осылай айта беруге болады. Мысалға ол жақ немерелерін Хасан мен Хусейнді мысалға жұрттың өзінше, иә, тіпті намаз оқып жатқан кезде, хұтпа оқып тұрған кезде мысалы алдына тізесіне отырғызып, немесе мойнына көтеріп мысалға, иә,
мынандай бир окуя болгон го, мисалы бир бадауи келет да, Паумсосем айтады го, сонун көзүнчө ул немересин эркелетип бетинен сүйүп атканын көрөт да, сен сонун сен мынанын бетинен сүйөсүң ба не сонун? Менин 10 балам бар, мен бирде бирөөнүн бетинен сүймөйм дейт. Содан калган хадис. Эгер сенин жүрөгүндө мейрим жок болсо мен не истейм дейт. Содан мейрими жокка немесе мейрим көрсөтпөгөнгө мейрим көрсөтүлмөйт деген хадис. Алдындагы окуягасы ушундай. Яны биз Алланын мейримин калайбыз го, соган муктажбыз го. Олай болатын болса, Алланын жаратылысына мейрим көрсөтүп, ол әуелі ең ет жақындарынан бастап, бала. Ет бауырым, бала мысалы. Сүннет. Осындай сияқты айттым го, бала тәрбиесіндегі сүннет деген жалпы кітаптарда, YouTube-та да толып тұрған шығар. Мен өзім естігісі келген оқырманға осылай қысқа қайырайын, бұның мысалдары өте көп, өте көп мысалға. Пайғамбардың мейірімінің көрінісі мысалға. Ана намаз оқытып атқан кезде жамағатпенен артында бір баланың жылаған дауысын естісем, артында сапта жамағатта анасы тұрған шығар, ол уайымдап қалады ғой деп, ұзын оқуға ниеттенген намазын өзін қысқартуға тырысамын дейді. Яғни біздің пайғамбарымыз рахым мен мейірім пайғамбары ғой. Яғни ал ана деген мейірімнің символы, мейірім эталоны. Әуел баста сол мейірімге қатысты сүннеттерді бәлкім көбірек жүзеге асыру керек деп ойлаймын бала тәрбиесінде. Себебі махаббат пен мейірімге шомып өскен бала өзіне сенімді болады, жамандық жасамайды, не қалайтынын біледі, мақсаты нақты болады. Жалпы махаббат деген мейірімнің амалдағы көрінісі. Күшті. Күштісін, мысалы, табырым сүннет айтып кетейін, есіме түсіп кетті. Мысалы, баламен сөйлескен кезде, баламен бала болды мысалы. Пайғамбарымыз балалармен ойнаған, жүгіріп, қуып, жаңағындай. Сосын баламен сөйлескен кезде, қазір психологияда айтылады ғой, тіпті физикалық түрде соның отыр мысалы, баланың бойыменен бірдей. Тұр мысалы, ол пайғамбар сүннетінде бар. Сөйлейтін сөзіңді күрделендірмей, асықпай, ақырында бала түсінетіндей, оның сөздік қорына сәйкес келетіндей қолдан. Осының өзі пайғамбар сүннеті бала тәрбиесінде. Кейде мынандай болады, сабағыңды оқыдың ба, немесе мына кітапты оқы, оқы деген соң оқы. Жұрттың балалары оқып жатыр ғой, осы пәленшенің баласы. Пәленшенің баласының ойлауы, дүниетаны басқаша болуы мүмкін. Бұл көп кездеседі, яғни өзіңнің балаңның деңгейінен қарау, соның айнасынан, соның көзілдірігімен қарау керек әлемге. Мынаны ұмытпау керек, ана ретінде, ата-ана ретінде жалпы әрбір бала ешқашан қайталанбайтын. Ешқашан бірін-бір қайталанбайтын дара жаратылыс. Сіздің 3 балаңыз болса, 2 балаңыз болса, 4-5 балаңыз болса, әр қайсына бөлік тәрбие тәсілін қолдануға тура келеді. Түсіндіңіз ба? Дара жаратылыс екен. Мысалы, бір баланың айттым ғой, суретке екем, сурет жақсы көру мүмкін, оған сіз акварель краска бояу алып беруіңіз мүмкін, балаңыз қуанады, оған қуаныш сыйлайсыз ғой. А екінші баланың сүйретпен мүлде шаруасы болмауы мүмкін, ол барып сальто жасаған жақсы көретін шығар бәлкім. Сен соған немесе пазл құрастырған жақсы көретін шығар, конструктормен ойнаған жақсы көретін шығар. Анаға, ата-анаға міндет әуелі баланың даралығын қабылдау және соны тану, соған қарай тәрбие креативті түрде тәрбие тәсілін пайғамбар сүннетінен суырып ала алу. Ол үшін тағы да не істейміз? Оқымыз керек қой. Күшті. Оқымасаң білмейсің ғой. Енді қысқаша түйін осы. Күшті жаңа есіме түсіп кетті да, андай тіпті әрбір адамның саусақ ізі де әртүрлі ғой. Дәл солай. Сол үшін әрбір адам жеке тұлға және әрбір балаға жеке подход жасай білу де пайғамбарымыз сүннет қой. Олар мысалы әрбір сахабаға әртүрлі подход жасағанда, оған мысалға бір тахаджуд намазы туралы 2 түрлі сахаба сұрап келеді. Сұрағы бірдей, бірақ жауап әртүрлі. Біреуіне мысалға басқаша, біреуіне сен тахаджуд намазын оқығанда Аллаға сүйіктірек болатын едің деп оған мотивация береді де. Шынымен де әртүрлі подход ең күшті сүннеттердің бірі секілді. Одан кейін бізде келесі айдарға өте беруге болады. Бұл бізде қысқа жауаптардың
немесе сіздер қаласаңыз бірақ ұзағырақ та тоқталып кетсеңіз болады. Менің қысқа айтам дегенім бәрі ұзақ болып кетті деген сияқты. Тыңдаушын жалықтырып алмасақ болды. Меніңше жалықпайды. Мысалға бірінші сұрақ мындай. Пайғамбарымыздың сонау сөзім өмірінен үйренген ең пайдалы сүннет. Және сіз өзіңіз жасап әдетке айналып кеткен бір сүннет. Жаннұр пайғамбардың ғұмыры мен қазір мына жерде жылатасың. Жалпы пайғамбарды тану менің өмірімді мүлде түбегейлі өзгертті. Мен советтік кезеңде тәрбие алған, оқу білім алған адам болсам да, кейбір құрдастарыма, замандастарыма қарағанда бақыттырақ болдым. Оның себебі бағана айтып кеттім, ол менің әжелерім болды. Пайғамбарды сүйген әжелерім болды. Сосын менің әкем, өзімнің әкем жалпы анау атасынан дарыған ба, сондай дінге жақын діндар кісі болды. Пайғамбар туралы жиі айтылды. Мен 20-ға келіп пайғамбар деген сөзді естімеген құрдастарым болды, бірақ мен соны білетін едім. Ол кезде бірақ оны парықтаған жоқпын. Оның қандай бақыт екенін білмедім, бірақ кейін қазір ойласам, Раббымның енді керемет нығметі. Оны сөзбен айту мүмкін емес. Сондықтан мен айта аламын, пайғамбардың ғұмырынан үйренген бөліп жарып мен айта алмаймын, мына сүннет маған өте жақын деп. Біреу-біреуіне ренжіп қалатын сияқты. Мен тек бір ауыз сөзбен айта аламын, пайғамбар ғұмырын тану, пайғамбарға деген махаббаттың ұшқынының жүрегіме түсуі, одан кейін Алланың осыншама пәленбай миллион қазақтың ішінен мені таңдап, пайғамбар ғұмырына қатысты білімді қазақшалауға, қазақшалауды маңдайыма жазуы, енді ол қайталанбайтын бақыт. Оны мен айтып таратып жата алмаймын, сондықтан мына сүннет деп айту ұят болатын сияқты. Мен пайғамбарымнан ұяламын. Көп бол, көп енді. Жалпы бойымдағы Алла берген ерекшеліктерімді десе, мінез ерекшеліктерім деп айтайыншы, оң жағына қарай пайдаланымды үйрендім. Қателіктен сабақ алуды, шүкір Алланың қалауымен. Көп енді ол. Күшті. Рахмет, сондай әсерлі жауап. Одан кейінгі сұрақ, арманыңыз қандай? Жаннұр, жаным, сенің сұрақтарың бәрі төбеден түскендей. Адамда бір ғана сөйлеммен айтатын арман болмайды ғой. Армансыз адам болмайды. Осы жерде тағы айтып кетейінші, мен тыңдарманға да бәлкім біреуге болса біреуге септігім тиіп қалар жақсылық үшін. Мен жастардың жалпы беталысына қуанам қазіргі. Бірақ дегенмен әсіресе қазақы ортада өскен, әсіресе де ауыл жақтан тәрбие көрген қыздарымызда кейде армандай алмайтындарын көрем. Қалай армандауды білмейтіндерді көрем. Осы жайт кішкене мені көңілімді мұңайтады. Армандауды үйрену керек. Бір жаман шынын айтам деп сырын айтады дейді қазақ. Секретімді айтып қойым ба, мен Жазира Байырбекова деген әдемі бір сүйкімді эстрада әншісі бар. Сол Жазира сіңілімді шын өмірде көрген емеспін бет-бет, бірақ жақсы көремін, дауысы да ұнай, өзінің бір ұқыптылығы, әдемілігі, бір ибалығы маған әсер еткен әнші. Сол Жазираның армансыз күнім болмайды деген бір кішкентай қызбен дуэт болып айтатын әні бар. Мен кейде былай жасаймын, армандағым келеді да, мысалы далада қар жауып тұр, үйде оңаша сәт, немесе көбінесе оңаша қалған кезде армандаймыз ғой, шу, қымғуыт, тірлік, хаос адамға мұрша бермейді. Немесе жаңбыр жауып тұр, немесе нөсер жау, шелектеп құйып жатыр, күн күркіреп жатыр, бір армандағым келеді да. Сол кезде жаңағы Жазираның әнін қосып қоямын да, ақырын фонда шынымен арманға берілем. Яғни бір бәлкім бір септігі тиеді ма деп айтып жатқаным ғой қыздарға. Болмаса дәл сол Жазираның домбырамен айтатын кім армансыз деген термесі бар. Ол жер кішкене мұңдылау. Яғни ол жердегі түйін, мына дүниеде армансыз адам жоқ.
армансыз адам болмайды. Арман тоқтаған күні менше біздегі рухани мүгедектік басталатын сияқты. Сол үшін рухани мүгедек болып қалмау үшін армандауды үйрену керек. Армандауды үйрену керек. Армандамайтын адам болмайды, бірақ дұрыс армандай алмайтын адам бар болады. Сонда мен бір ауыз сізге арманымды сыйдыра алмаймын. Пафосный болып кете ме, білмеймін. Абай айтады ғой, атымды адам болған соң қайтып надан болайын деп. Яғни адам болып келдік қой дүниеге. Я қателіктерім бар, я сүрінген жерлерім бар, я кемшіліктерім бар. Бәлкім бағандан бері 2 сағат сайрап отырып, жағымнан да сүрініп атқан болуым мүмкін. Мен білмеймін. Біліп жаса, білген қателіктерім бар, өзім білмейтін жасырын қателіктерім бар, жария қателіктерім бар. Мен осылардың бәрін Алланың құзырына барған кезде солардың бәрі кешіріліп, бұл дүниеден адам болып өту ең ұлы мұратым, ұлы арманым деп айтайын. Кішкене пафосный болып кетті, бірақ сондай. Мен ана елімнің жарқын болашағы, жастардың бүгіні мен ертеңінің сондай керемет болуы деген арман әрбіреуіміздің жүрегімізде бар деп ойлаймын, бірақ ал жеке армандарымды мен енді жарияға жар сала алмаймын ғой. Арман көп. Тағы бір не айтып кетейін, тәсіл көбейіп кетті ма? Армандарын жазып жүріңдер. Мен жалпы күнделік жазуға құмар болғанмын кішкентай кезімнен. Бейімділігім бар. Сосын қыздарға айтатыным сол, егер бейімділігіңіз болса, мүмкіндігіңіз болса, күнде-күнде емес, дәл 24 сағатыңызда емес, жалпы сізге әсер еткен, сізді ерекше эмоцияға бөленген бір эйфория халіне түсірген сондай жайттар болса, жазып жүргеніңіз ертеңіңізге жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Өзімнің тәжірибемнен айтып атамын, білмеймін енді. Сондай армандарымды мысалы жас қарасам, баяғы бір 3-ші класстағы 14 жасөспірім кезіндегі арманым, қазір қарап күлемін да, сондай сияқты. Сондай ғой. Ол адамның дамуы үшінде өткен тамырымен сол процесті бақылап отыру үшінде қажет шығар деп ойлаймын. Қазір оған мүмкіндік көп қой, мынау неше түрлі приложениялар бар. Біздің кезімізде қиын болатын, дәптерге жазасың, оны оқып қояды, ағаң оқып қояды, сіңілім оқып қояды, мазақтайды мысалға. Иә, соныменен мен талай том-том күнделіктерімді жырып та тастағанмын. Қазір өкінемін кішкене. Сондықтан арманды жазып сондай кішкене ол ойлауда тереңдеуге көмектеседі жалпы. Күшті. Сондықтан мен жеке армандарымды айта алмаймын, айыпқа бұйырмаңыздар, бірақ жаңағы негізгі түйін арман сол ғой, асыл мұрат сол. Адам болып өту мұрат. Күшті. Сіз жаңа айтасыз ғой, армандар жазыңыз, ол орындалады деп. Сонда бір арман есіме түсіп кетті. Андай жұмақ туралы оқыдық қой, сол кезде айтқан ғой, жұмақта не қалайсың сол орындалады, армандай бер деген сияқты. Сол кезде мен былай армандағам, Абай Құнанбаевпен, осын Қайрат Рысқұлбековпен, мен сол кісімен тілдескім келеді да мысалы. Шәкәрім Құдайбердіұлымен осылай отырып, екеуміз ғана болып отырып тілдескім келеді деген сондай арман болған. Қазір ойласам, енді Абай Шәкәрім болмаса да сондай бір ұлы тұлғалармен, ақылды тұлғалармен, олардың даналығын алып алатындай бір тілдесуге мүмкіндік болып жатыр да. Алла тағала жұмаққа да сақтамай бір осы дүниеде бір дәмін татуға бір мүмкіндік беріп жатқан сияқты да. Сол бір арманды шынымен де сіз айтқан кезін орындалады деп айтатынсыз ғой, сол кезде есіме түсіп жатыр да, осы арман орындап жатқан сияқты. Бұйырсын, мен армандар орындалады деген сөйлем қолданбадым, бірақ ықтималдылығы өте жоғары. Өйткені ол не ғой, мысалы бала шақтағы армандар пәк көңілден шығады көп жағдайда. Иә, сондықтан пәк көңілден шыққан арман. Қазіргі армандарымыз мақсатты түрде мысалы армандап оны тілейміз, батаға, дұғаға, тілекке айналдырамыз. Алланың уәдесі бар ғой, менен сұраңдар, мен жауап беремін. Біз ба, біз соған сенеміз ғой енді. Сондықтан сол мағынада орындалады. Иә, қазір, иә ертең, иә бірсі күні, немесе ақыретте. Сондықтан армандар сол мағынада қарасақ, иә орындалады. Бірақ армандай алуды үйреніңдерші деп айтқым келеді артымнан ерген сіңілеріме. Дұрыс армандай алуды үйренейікші. Ол көп нәрсенің шешімін. Дұрыс армандау деген не нәрсе сіз үшін? Мысалға отырып алып, қазір не көп мысалға тренд қой, мысалға Инстаграм, блогерлер. Жақсы дүние негізі, дұрыс қолданғанға.
Сондай бір көбінесе адамда дүниелік армандар болады ғой. Соң қарайсың да, мысалы, анандай зәулім үйім, анау бір нәрселерді армандай берген, бірақ оған сай біздің амалымыз жоқ, еңбегіміз жоқ, мүмкіндігіміз жоқ та. Өзіңнің мүмкіндік шеңберінде, өзіңнің қарым-қабілетің шеңберінде дәреже-дәрежеге арманда жоғарылау керек. Бұл да сүннет. Білесіз бе, білімді, мақсатты, білімді беруде деңгей-деңгеймен беру. Адамның қарым-қабілетіне қарай беру. Арманды да солай. Мысалы, баспалдақ-баспалдақ. Мен қазір қалтамда 5 тиын жоқ, соқыр тиын. Я, Алла қаласа болады ғой, мысалы. Сондай болып отырып, мәселен, бір адамның ақылына сыймайтын бір арманды айтып отырсам, және соған сай амал әрекет жасамасам, ол дұрыс арман емес қой. Нәтижеге де жетелемейді да. Адамға не беру керек? Арман адамды алға қарай жетелеу керек. Ең болмаса, екі қадам алға, бір қадам артқа. Ең болмаса. Деген сияқты. Сондықтан күшті. Иә. Армандау керек. Сосын жаңағы Жазиран. Әндерін тыңдасаңыздар болады. Және Мұхтар Жазиранның рекламасын жасаған күшті. Және Мұхтар Шахановтың осы арман туралы да өлеңі. Көп қой жалпы. Арман туралы өте көп. Ұлы мақсат, ұлы арман тек осындай ұлы тұлғаларда болады деген секілді мағынадағы бар еді. Өте көп. Бүкіл ақын жазушылар да, иә, өнер барлығында бар, әйтеу бір жерінде арман. Өйткені ол адаммен бірге біте қайнасып келе жатқан дүние. Күшті, күшті жауап. Енді екінші сұрақ, қыз балаларға қандай кітап оқуға кеңес бересіз? Жанр енді күле бастадым, шаршағаным ма білмеймін, бірақ бұл да менің ең көп көсіліп сөйлейтін тақырыбым негізі. Жанымның жарасы деп айтайын ба, жоқ, жанымның қуанышы деп айтайын, сол дұрыс шығар. Осыдан бірнеше жыл бұрын, мысалы, қазақ тілінде әдебиеттер аз, қазақ тілінде оқытатын кітаптар аз дейтініз, қазір де көп соншалықты ағылып төгіліп жатқан жоқ, бірақ осыдан 4-5 жыл бұрынға қараған кезде көңіл қуантарлық жалпы кітап өндірісінде қыздарға болсын, жалпы оқырманға осындай бір жақсы бір тенденция, жақсы бір өндіріс қалыптасып келе жатыр негізі. Оны байқайтын шығарсыздар. Мәселен, мына сұрақтың өзі өте ауқымды. Қыз балаларға қандай кеңес бересіз? Біріншіден, бүкіл қыз балалар оқиды дейтін кітап білмеймін. Әркімнің айтты ғой, қызығушылығы бар, бейімділігі бар, бүгінге дейін жинаған білімі бар, менталитеті бар, отбасынан алған дүниетанымдық кейбір ерекшеліктері бар, соған байланысты әр қалай болуы мүмкін, бірақ дегенмен. Сосын жас ерекшеліктері, мысалы, кішкентай сәби қыздарға, мен қыздарға, келіншектерге, аналарға айтатын мынау, балаңызға қыз болсын, ұл болсын, кішкентай кезден бастап, сәби күннен, тіпті құрсақтан бастап кітап оқыңызшы. Өзімнің тәжірибемнен айтып отырмын, жасы өскен сайын баланың оның жемісін сіз көресіз. Суретті кітаптарды көрсетіп, ол білмейді, ол жерде жазу бар ма, мысалы, өзіңіз ойыңыздан шығарып айта беріңіз. Мысалы, қасқыр, түлкі, аю бүйтіпті деген сияқты ізгілікті берудің жолдарын кішкентайлардан бастап. Оның бір жағында қазір кітап көп қой, ал кішкентай балаларға ол орысша ма, ағылшынша ма, ол бәрібір ғой. Сіз креативті болуыңыз керек, креативті ойлай алуыңыз. Бұл бір. Екіншіден, ең көп менің байқағаным осы кітап өндірістегі бос, қазір тілмен ниша, жасөспірім қыздарға. Сондай әдебиеттер мұнша жоқ. Енді жалпы көркем әдебиет бәрімізге ортақ қой, бірақ дегенмен соларды қызықтырады. Мен жасөспірім қызым ба, қазір қызықпайды, қызықтыра алмаймын көп нәрсеге. Соған қарамастан қазір жақсы айттым ғой, жақсы қадамдар жасап жатырмын. Мысалы, осы жаңа жылда ғана бір айдай болды ау деймін, сиясы кеппеді. Қазақ балалар әдебиетінің антологиясы деген Байбота Қошым Ноғай деген жазушы ағамыздың несімен құрастыруымен 10 томдық керемет антология шықты. 25 мың ақ теңге. Енді ол құны оның 25 мың емес, пәленбай миллион болып кетеді деп ойлаймын ішіндегі. Ол бұрынғы жаңағы ауыз әдебиетінен бастап, қуырмаштан бастап, қазіргі жас жазушыларға дейін барлық жанрды қамтыған. Бұл бір өзі азақ тиражбен шыққан екен. Қызыққандар болса алып алсын, ол кітапханада, меніңше, бала
жалпы отбасында, кітапханада болу тиіс еңбек деп ойлаймын. Кейбіреулер бар енді, менің атым Қожа деген сияқты былайынша бөлекте, бірақ солар да қамтылғанда бәрі бірге. Бұл бір. Екінші, мысалға айтар едім, балаңыздың, яғни кішкентай бала болса, соның бейімділігіне қарай. Мысалы, қызыңыз суретті жақсы көре ме? Менің кішкентай кезімде бар болған, қателеспесем, кітап болды. Кемпір Қосақтың кісі түсі қандай деген. Әбіш Кекілбаев аударған сурет өнерінің тарихы туралы. Суретке қызығатын бала соны қызығады. Түсіндіресіз, ол жерде жаңағы графика, немене, майлы бояу, тағы бір деңе деген сияқты. Сосын қандай суретшілер оған суреттерін беретті. Сол салаға қызығатын бала үшін ол мысалға таптырмайтын жақсы дүние алып қарауға болады. Немесе қазір әр түрлі баспалар жақсы-жақсы кітаптар шығарып жатыр. Мысалы, мазмұндама қоры іскерлік әдебиеттер шығарып жатыр. Қазіргі трендтегі дүние, оларды оқуға болады. Сосын сол мазмұндама қорынан жақында ғана алдым, жаңа жылдың алдында өзім қызыма оқыдық, біз оны оқып жатырмыз. Энциклопедиялық сол қыз балаларға арналған ғылымдағы әйелдер әлемді өзгерткен 50 әйел деген. Қысқа-қысқа әрбір әйелге ана америкалық көбісі енді батыстық кезіндегі 18-19 ғасырда ол жақтарда да қазіргі деп әйелдер мектепке университетке оқуға тыйым салынған, тіпті Нобель сыйлығын екі салада алған Мэри Кюри мысалы, иә, университетке әйел болған үшін алынбаған. Енді сонда дискриминация. Қазір де бар ғой шет жағасы. Мысалы, сол, мысалы, мен 13 жасар қызыммен оқыдым. Бөлек-бөлек, тез-тез емес, мысалы, мысалы, әлемнің ең ұлы палеонтологы деген атқа ие болған ғалым туралы айтылады. Ішінде менің өзімнің осы жасқа келіп естімеген мамандықтар бар. Яғни, балаға бәлкім мамандықтар туралы осы бастан беру арқылы, яғни, қыз балалардың жете алатын жетістіктерін көрсететін, мысалы, Америкадағы ең алғашқы дәрігер әйел деген сияқты мысалға, тағы да басқа мысал. Нобель сыйлығын алғанда тағы басқа толады. Сол кітап өте жақсы шыққан, ұтымды шыққан деп ойлаймын, мазмұндаманың. Онан бөлек Амал Букс шығарып жатқан кітаптар өте сапалы. Аспантау тарихқа қызығатындар үшін мысалы, Аспантау Асқан Үркін Көш деген сияқты кітаптар. Бір мен сосын мектепте не үйретіп кеткен кітап шығарды, сол Амал Букс. Соны көру керек, мысалы, мектепте не үйретіп, мен көруге әлі қолыма тиген жоқ, бірақ өте қызық екен. Иә, өте қызық, мен сапалы екендігіне де сенемін. Өйткені осы уақытқа дейін шығарған кітаптары кепіл жақсы кітаптар шығарып жатыр. Сосын мынау осы кітап алды самғаның шығарып отырған кітаптары Данияр бауырымның лайф кітаптары, бәлкім оған жарнама керек емес шығар. Мысалы, қыздарға түйінді қысқа-қысқа, мысалы, мен қарап шықтым, қысыма студент қыздарға оқыттым, үгіттедім, насихаттадым. Сосын Қасым кітапханасы мен сериясымен шығып жатқан кітаптар, өзіміздің қазақ көркем әдебиеті. Енді бар ғой, Жаннұр, маған кітап туралы сұрасам, мен тоқтай алмаймын, өйткені мен білмеймін, жақсы көремін. Кітап менің өмірім. Поэзияға қызығатындар болса, қыз балалардың арасында мысалы Күләш Ахметова апамыздың өлеңдерін мысалға насихаттар едім. Қазір жастар бойынша өлең оқымайды, байқағаным бойынша. Мысалы үшін айтып жатырмын. Патриоттық сезімдер, отан сүйгіштікке тәрбиелеу деген сияқты мәселелер біреулерді ойландыратын болса. Сосын қазақ көркем әдебиеті. Бұрынғы классиктер бар, Әбіш Кекілбаев сияқты, Мағауин сияқты, Мұхтар Әуезов өзінше ғой, болса-болса. Мысалы, жаңағы айтқан тілді дамыту үшін оқуға болады, ең болмаса осы кітаптарды. Сосын Мұхтар Мағауин дедім, ол классикасы менің ең сүйікті жазушым. Сол туралы айтып кетейінші. Қазір қыздардың болсын ба, жастардың көп қоятын сұрағы ғой, самооценкамды қалай көтерейін деген. Оған біз батыстан келіп жатқан әдебиеттерге аузымызды ашып, аузымыздың суын құрып, соларға жабысып оқып, жаңа мотивациялық тренингтер бар, дұрыс бару керек. Елеп, екшеп, сүзіп бару керек. Дұрыс емес деп айтып жатқан жоқпын. Бірақ осыған дейін, осы мысалы, мен білмеймін самооценкамның қандай деңгейде екен. Бірақ ол кезде ондай самооценка деген сөзді де білмейтін едім, шыны керек. Менің самооценкама әсер еткен кітап деп айта аламын, Мұхтар Мағауин көкеміздің, атамыздың биыл өзі 80 жылдық. 82-ге келді ол биыл. Осы ақпанның басында туған күні болды. Сол кісінің «Мен» деген өмір баяндық романы бар. «Мен» атын көрдіңіз ба? Яғни ол кісі сондай бір кірпияз. Өзінің
жалпы ғұмырын баяндайды. Жеке өмірінде болған жайттарды, ғылым жолындағы кездескен кедергілер, жеткен жетістіктер, қалай жазушы болып қалыптасты. Біреуге мысалы сырттан қараған кезде бір тәкаппарлық сондай сияқты көрінуі мүмкін. Жоқ, ол сіздің ой тостағаныңыздың қай ракурстан қарап, қалай қамтығанына байланысты. Мен ойлаймын, біздің немесе сол 90-шы жылдарда қалыптасқан мендігі қалыптасқан деп айтайыншы. Ұрпақ сол толқын самооценка деген сөзді білмей-ақ Мұхтар Мағауиннің сол мен шығармасы арқылы самооценкаларын көтеріп отыр. Мүмкін болса, ол қат кітап қазір онша білмеймін, мен көрмеймін еш жерде. Тағы да алар едім, кітапханамда болса да мен сондай жақсы көремін. Бұл бір жеке басқа табынушылық сондай емес, жай үйретер көп болды, қай жағынан болса да. Мықты жазушы ғой. Осы самооценка үшін оқуға болады. Сосын, мына жастарына шеттен келген қандастарымыздың жазушылары бар, мысалы, көп болған олардың келгендеріне, мысалы, солардың тілі шырайлы. Мысалы, осы жерде де тұр, осы дүкенде, Ұларбек Нұрғалымның Даяғашы деген кітабы. Иә, иә, иә. Қазақылықты, қазақы тәрбиені, қазақтың тілінің маңызын үйренгім келсе, Ұларбек Нұрғалымды оқу керек, тіпті мұсылманшылықты. Яғни, ауылда ешқандай институт, университет бітірмеген аталарымыздың жаңағы аталарынан, әкелерінен мирас шығумен алған сенімдері, мұсылманшылықтары қандай болған. Керемет жазады, маған ұнайды, мен осы айттарды. Ал енді сонда да батысқа жүгінекші дейтіндер болса, мен қызыммен отырып оқыдым, қазақшасын көрмедім, аудармаған ау деймін, бір жақсы кітап, кішкене фильтрменен оқу керек, бірақ Хелен Келлердің, естіген шығарсыз бәлкім, «История своей жизни» деген, немесе бәрі де судан басталады деген, мен орысшасын, түркшесін оқыдым. Ол туғаннан кейін бір екі жасқа шамасында ма, ауратта кішкентай кезінде жаңа Хелен. Сөйтіп, көзі көрсоқыр, құлағы естімейтін керек, мұқа оқ қалады. Содан тым енді естімей көрмейді, сыртқы сезімде жұмыс істемейді, ол уже даму қиынды, соған қарамастан, оның өмірінде педагог ұмытып қалдым атын, жолығатта сол ең бірінші суды тамшылатып тұрып алақанына, су, мынау су, өзінің тілінде осылай үйретеді. Сол жаңа Хелен Келлер өзінің өмір баянын жазады, мен жалпы ғұмыр баяндық кітаптарды жақсы көрем. 90-ға жақын, 90 жасқа жақын өмір сүрген, көзі көрмейтін, құлағы естімейтін, тілі сөйлемейтін кісі, қоғамдық белсенді активист болған. Өте үлкен істердің басында болған. 87 немесе 88 жаста өмірден өткен. Университетке де түсе алады. Иә, университетке оқиды. Бірнеше жыл қайта-қайта түскісі келіп. Мотивация керек болатын болса, сондай да, мен жалпы мотивация деген сөз онша ұнамайды. Құлшындыру, өмірге құлшындыру, өмірге құштарлық. Тағы да бір кітап бар, мен көп кітап айтып кеттім, бір кітап. Виктор Франклдың «Өмірде мәніз» деген жан. Мазмұндама ғой деймін. Логотерапия ма? Сол логотерапия, ол жерде талқылап. Соны талқылап жазған логотерапияда, отбасы хрестоматиясы. Бірақ ана «Өмірде мәніз» деген жан, өзінше бір кітап болып шықтым. Жаңылыспасам, мазмұндама болу керек. Мен орысшасын оқып едім, оның қазақшасына қарап үлгермедім, бірақ ол жерде мынандай ғой, концлагерьде соншалық қиын жағдайда жүріп, егер адамның өмірінде мән болатын болса, ол адам жалғанады. Әрі қарай, келешекке, адамның өмірінде мән кетіп қалатын болса, яғни ойлау деген функцияны дұрыс жүзеге асыра алмайтын болса, онда сен байлықтың ішінде батып отырып та, адам жамандыққа, суицидке, лағып кетуге, былайша айтқан кезде, жалығуға, осындай жайттарға барады да, мысалы, ол да маңызды. Мысалы, батыстықтарды оқуға құмармыз ғой, біз қазір соны айтып отырмын. Енді жалпы әр салаға қатысты осы кітаптарды, мысалы, мен ұсынар едім. Айт десең, мен сағаттап айта беремін, өйткені маған, білмеймін, кітап деген менің әлемім. Бірақ бір немді өзімнің кішкене ұсыныс деп айтайын, ақыл айтуға ақым жоқ шығар ешкімге, ұсыныс айтып келейін. Онымен тағы да сол бала тәрбиесі барысында баламмен бірге келген түйінім, егер бір кітап сізді
сізге ұнамайтын болса, жалықтыратын болса, соңына дейін мен қинап оқи беретін бұрын өзімді. Қинап оқының қажет жоқ. Энергия деген ресурсты босқа шашпау керек. Ұнамайтын болса, бірақ мына нәрсені ажыратып алу керек. Сіз жай ғана еншіктіңізден оқығыңыз келмейді ма, соңына дейін жоғалды шынымен ол сізді тартпайды, әрі қарай жүрмейтін кітаптар болады ғой. Мың жерден классика болса да, ол сол жерді тастай салу керек. Бұл енді менің осы түйген ойым дейсіз ғой. Жарты ғасырды еңсерген кездегі тапқан тәсілім. Оған уақытты құртпау керек екен. А мен оқи беретін едім. Бастадым ғой, оқу керек деген. Бір аяқтау керек. Аяқтау керек деген нәрсе қалған. Ол қажет жоқ. Күшті жауап. Сонымен қазір бір не жасап жүрейін, қорытынды жасап жүрейін. Қандай кітаптар? Бірінші тек қана жаңа діни немесе классикалық деп бөлініп қалмай. Діни әдебиетке де беріліп кетуге болмайды. Алаңсыз ол жерде радикалды ойлау пайда болады. Ол қауіпті. Алаңсыз қазір мысалы қоғамда көп қақтығыс осы ғой. Салт-дәстүр дейді. Біреу мысалы көркем әдебиет тіл анау-мынау дейді да, баланста ұстай алу керек. Сосын әр саладан бір-бір мирас оқыса мысалға да. Иә, әртүрлі өзіне. Сосын мысалы пікірлер маңызды. Үлкендердің, оқығандардың, кітапқұмарлардың пікірлері маңызды, бірақ мен мынаған да қарсымын. Маңызды пікірді алу керек осындай үлкендерден, мұғалімдерден болмаса осы кітап саласында жүргендерден. Бірақ қазір мынандай бір тренд дейміз ба, бір әдет пайда болыпты жастардың арасында көп бар. Мысалы, пәленше блогер ұсынған 10 кітап, бірдеңе ұсынған 5 кітап деген бар да, сосын мынаны көрдім бір рет, өзім көріп алған дейін. Сондай спискпен келіп тұр да, бір жас оқырман қыз. Осында кітап дүкенінде қызметкерден сұрап жатыр да, мына кітап дейді. Сосын жаңағы дүкендегі қызметкер оған айтып жатыр. Мына кітап жоқ, бірақ дәл осы автордың бұдан да тиімдірек, бұдан да кең ауқымда немесе әсерлірек жазылған мынандай шығармасы бар десе, әлгі оқырман қызымыз айтады, жоқ дейді да, мынау маған керек. Өткен пәленше ұсынған. Осы бұл нені білдіреді? Жаңағы ғой, ойлауда тереңдей алмау. Түсіндіңіз ба? Яғни сіз белгілі бір адамдардың пікірін басшылыққа алуыңыз мүмкін, бірақ өзіңіздің пікіріңіз бен ойыңыз болу керек. Яғни келіңіз, көріңіз, әсіресе кітап алу сияқты дүкендерде отырып, қарап, ішінде не бар екен, мазмұны деген сияқты нәрселерге қарауға мүмкіндік бар ғой. Бірнеше сайттарға қараңыз, қазір аудио кітап, аудиосын тыңдап көріңіз деген сияқты. Ал біреу айтты екен деп, соған қатып қалуға болмайды. Бұны жай мүмкін бұл бір жай бір ғана реттік оқиға шығар бәлкім, бірақ мен өзім көп болған соң айтып жатырмын, бұл да жақсы нәрсе емес. Басшылыққа алу керек, тыңдау керек, әрине тәжірибеден пайдалану керек, бірақ әркімнің өзінің ойы, әркімнің өзінің бағыты, әркімнің өзінің спис тізімі болу керек. Түсіндіңіз бе? Иә. Жақсы, күшті жауап. Одан кейін келесі мындай сұрақ. Әлемде 7 миллиард адам бар, және олардың бәріне бір уақытта бір хат келеді делік. Оны сіз жібересіз, және сіз қандай хат жіберер едіңіз? Мен сөзімнен байқаған шығарсыз, мен ұзақ хат жазар едім. Бірақ енді SMS-тің жаңағы нелері шектеулі ғой. Сондықтан шектеу керек болатын болса, кішкене философиялық болып кететін жағы, бірақ мына әлемдегі деп отырсыз, сонда да осы төрт жұмақты жазар едім. Мен кішкентай кезімде көп жаңа әжелерімнің, әкемнің арқасында термеге құлағым қанығып өсті. Ол да қазір кішкене былай шеттетіліп немесе көлеңкеде қалып бара жатқандан, бірақ өте мықты рухани даму үшін қажетті инструмент. Мен айта беремін ғой, бірақ енді қазіргі жастар қаншалықты оны тыңдайтын. Сол үшін айттым мына басында Мейрамбек Беспаев. Замандасымыз ғой, жақсы көреміз ғой, Музарт деген сияқты. Ол терме айтып тұр ғой, немесе жазираның термесі деген сияқты. Ең болмаса солардың айтқандарын тыңдаңдаршы деп айтқым келеді. Ал SMS-ті жаңағы хатты хабарламаны, сондай бір терме қатты әсер еткен, соның бір шумағы. Білмеймін қай кезде тыңдағанымды, көп тыңдаған болсам керек, үнемі не сияқты, лента сияқты ойымда бүйтіп оратылады да тұрады. Мынадай терме кімдікі екенін білмеймін, авторын ештеңкесін білмеймін. Былай деп айтылады, ұлықпандай тапсаң дерттің дауасын, үрістемдей жыртсаң жаудың жағасын, ескендірдей бар ғаламды алсаң да бір күн өліп жермен жексен боласың. Бұл жердегі ұлықпан білесіз, ұлықпан хакім, немесе бүкіл көп дерттің дауасын тапқан тәуіп, үрістем дастанын білесіз, Фирдаусидің шахнамасындағы
жаңағы дұшпанның бәрін қырған жойған мықты қолбасшы Ескендір Александр Македонский әлемді жаулаған тұлға. Яғни кім болсаң ол бол, кім соңғы барып тірелетін нүктем бәріміздің бір жер. Мен осыны айтқым келеді деп ойлаймын. Күшті, күшті жауап. Одан кейін бесінші сұрақ. Қыз баланың миссиясы не деп ойлайсыз? Бағанда мен көп айттық, мен қоғамдағы рөлі, жалпы миссиясы, қыз баланың миссиясы, бір сөзбен айтқанда жаратылыс мақсатына сай іздену. Қыз болсын, ұл болсын негізі. Мен не үшін жаратылдым? Жаратушы бар, сосын мен жаратылыспын, немесе жаратылғанмын. Жаратылған ретіндегі менің рөлім не деген сұраққа жауап іздеу, соны ұңғи беру, соны түбіне кету, өзін табуға ұмтылу. Соған кірген кезде сол сұрақтың жауабын өзін табуға ұмтылады да адам, сол жолда дамиды, жетіледі. Өзін тапқан сайын өзгенің өзін табуына көмектесу сезімі оянады. Альтруизм пайда болады дейсіз. Күшті. Одан кейін соңғы сұрақ, басында ұнамсыз көрінгенмен нәтижесі сіз үшін қайырлы болған бір оқиға. Ондай оқиғалар көп негізі. Көп. Жалпы барлық оқиға сондай ғой. Иә, жалпы негізі сол. Сол үшін айтамыз ғой, бізде жақсы сөз бар ғой. Ақыр қайыр болсын. Иә. Қайырлысы болсын деген. Бір енді өте көп бар, тереңге кірмей қой, бірақ қысқа бір оқиғаны айтайын. Бірде бір қаладан бір қалаға пойызбен саяхаттадық. Пойыздан түскеннен кейін вокзалдан басқа ауданға баруымыз керек болатын көлікке мен. Сол осылай бара жаттым. Дәл сол мен бара жатқан шараға басқа бір топ тағы бара жатыр екен. Таныстық, кездестік вокзалдан түскеннен кейін көлік жеңіл көліктерге міне бастадық та. Бір жеңіл көлік комфортты. Көлікке мен қол жүгімді қойып багажнигіне солай отырайын деп жатыр едім, бір жігіт ағысы келді де айтты, сіз арттағы машинаға отырасыз ба, себебі мен мына жерде достарым, мен бірге барайын деп едім деп. Енді ол дәл отырайын деп жатырмын ғой, ана пендеміз ғой кішкене. Енді бәрібір ғой, бәріміздің баратын жеріміз бір деген сияқты кішкене не қылып қалмай, жарайды енді. Бізде бар ғой, бізде бар енді, бізде кішкене ұяңдық, ер кісі сұрап тұрғаннан кейін жол беру деген сияқты. Арттағы көлік олай ойлағанымда себебі, қазір ойласам мынау шығады, арттағы көлік кішкене ескілеу газель болатын, ол толу керек, оншақты адам отыра ма қанша. Анау жақ, жарайды енді отырдым, бірақ айтты, бәріміз бір жерге барамыз ғой, негізді алмай ақ қойыңыз чемоданыңызды. Біз шықтық, бір қаладан бір 15 минуттай ма ұзаған кезде алдымыздағы көлік көз алдымызда апатқа ұшырады. Мен жастау кезім болатын, бір қатты ойландым, әлі мен ойланам. Улап, шулап, тоқтап машина, жүгіріп бәріміз жаңаға енді не қалдық қой, үрін-сүрін. Сол кезде жаңаға менің отыратын орындағы кісі өте ауыр жарақат алыпты. Сол машинадағы екі адам қаза болып кетті. Осындай жайт қой енді. Имандарын саламатта қалсын. Кейін жақсы болып кетті деп естідім, бірақ жаңағындай да. Яғни қазақта сөз болып періштесі қақты деп. Қуанарымды да білмейсің, қайғырарымды да білмейтін оқиға ғой жалпы. Бірақ кішкентай Алланың қалауы мен сол сәттегі бір орын ауыстыру, сіздің ішкі қалауыңыз болмай тұрса да, сол сәт үшін қараған кезде бір қайырға сияды. Және бір Құранда осындай бір мағынада аят бар ғой, қайдан білесіңдер, сіздер ұнатқан іс сіздерге қайырсыз болуы мүмкін, немесе жаман көрген іс сізге сіз үшін қайырлы болуы мүмкін деген. Күшті жауап, рахмет. Жалпы келгеніңізге рахмет. Осынша сағат бойы даналығыңыздан біз дәм таттық. Мен ойлап отырмын да, сізді жіберім келмей отыр, сосын өзімді бай жұбатып отырмын. Дамир апаймен тағы да сұхбаттасқым келсе, онда кітаптарын тағы да алып оқы. Кітабын оқыған кезде сұхбат автормен сұхбаттасқандай бір сезім болады ғой. Сол үшін оқырмандарға да осыны айтқым келіп тұр. Тағы да тыңдағыңыз келсе, тағы да сұхбаттасқыңыз келсе, кітаптарын алып оқиық. Рахмет көп-көп. Бүгін менің андай арманының орындалған күні. Қатты мен не істедім? Олай ұялтпай мен. Кәдімгідей күттім. Қашан болады екен деп, бір шынымен бір бұйырған күні, қасиетті ер деп айының
bir күнде сәрсенбінің сәтінде орын алыпты. Сұхбатымыз, көп-көп рахмет келгеніңізге. Мен де соңғы қорытынды сөзді былай аяқтағым келіп отыр. Жаңағы мәселеге қатысты. Апам көп сөйлейді байқағанда. Мына нәрсені айтып өтейінші, үнемі жолға шығатын кезде, тіпті үйіңізден шығып барсаңыз да, кішкентай болса да бір садақа беруді әдетке айналдырыңыздаршы деп айтқым келеді. Оған қатысты да өмірімде, тәжірибемде әр түрлі жағдайлар болған, көріп жатырмыз, айналамыз, өздеріңізде бар шығар деп ойлаймын. Бұл бір. Екінші, сіз айтқаннан кейін есіме түсіп жатыр. Сөйлескіңіз келсе, кітабын оқу керек деп. Я, кітапты оқыңыздар, ол кітап әсіресе пайғамбар ғұмыры туралы кітап, мен деп емес. Пайғамбардың ғұмырын танытатын үшін оқу керек. Бұл бір. Екіншіден, тіпті есімнен шығып бара жатыр екен, бұйырса, Алла қаласа бір жақында бір жаңа проектте жұмыс істеп жатыр едім. Сол кітап саласы ма? Сол тәрбиеге қатысты. Яғни, әсіресе сол қыз баланың тәрбиесіне қатысты. Алла жазып, сәтін салып шығып жатса, алсаңыздар өкінбейсіздер деп ойлаймын. Соны әлеуметтік желіде жарнамалар жүретін шығар деген үміттемін. Мен де бір айтары бар деп құрметтеп шақырғаным үшін алғыс білдіремін. Тыңдармандардан сондай тілек, сондай сұраныс келгеніне қуаныштымын. Дегенмен, егер осы бірнеше сағатымызды арнап, білгеніммен, тәжірибеммен бөлісіп жатқанда, ең болмаса бір тыңдарманға шын мәнінде ойлауға түрткі болатындай сөз айталсам, осынша уақыттың, осынша энергияның босқа кетпеген деп үміттенем. Тыңдаушыға да алғыс, Жаннұр Ботам, өзіңе де рахмет айтам. Келесі кездескенше дейік па? Иә, келесі кездескенше. Сау саламатта болыңыздар.